Бауыржан Момышұлы звондады дейді таңертең. Ол кісі жақсы көрген екен Нұрағанды. Ей, дурак деп сөйлейді. Ей, дурак, мен қазір келемін, есіктің алдына шық дейді екен. Ол кісі жақын тұрады ғой. Бір-екі квартал жерде. Сол ол кісімен келді. Артына отырды, трикомен шықтым. Сосын Ташкентскіге түсіп алдық та батысқа қарай айдады. Үн-түнсіз отырды, мен де үн-түнсіз отырмын. Кетіп барадымыз, бір кезде мынау Ұзынағашқа қарай бұрылды дейді. Бір кезде Жамбыл Жабаев атамыздың үйіне барып тоқтады, сөйтті да. Түнде атам түсіме кірген екен, жер басына барып Құран оқып кетейік деп айтты. Жәкемнің жатқан жеріне келгенде құлады дейді да, етпеттеп құлады да. Сосын ата мені кешір деп ана жерді сүйіп, артқа қарай шығып кетті дейді. Тура сондай жағдай менің басымнан өтті дейді, Нұрағам айтып жатыр. Түсімде Жамбыл атамды көрдім. Сосын ойладым, менен бір Құран дәметіп жатқан шығар. Басына бардым, мен де бір Құран оқып келейінші деп. Шопырымды шақырдым да, таң атпай Ұзынағашқа қарай тарттым дейді. Тура сол барып құладым дейді, атамның басына бара бергенде. Ойыма баяғы Момышұлының құлаған сарт ете қалды дейді. Ой Алла. Сөйтіп мен де ата мені кешір дедім де сүйдім де артқа қарай еңбектеп бет-беттеп артқа қарай шығып кеттім дейді. Тағы осы бір оқиғасын айтады. Қадірлі оқырманым, көрерменім, маған бүгін тарих келіп отыр студияма. 9 премьер-министрдің жеке фотографы болып жүрде. Және 99 жылдан бері үкімет басында отырған азаматтарымыздың бүкіл жұмыс кестесі, барлық сапарлары фото ретінде осы кісінің қолында сақтаулы. Биыл 60 жылдығын атап өтіп жатқан керемет фото тілші Шүкір Шахай ағамыз. Менің студиямның қонағы. Ассалаумағалейкум. Ал қайырлы күн. Қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Иә, мынау кітаптың рахатына батып, бүгінгі хабарымызды, подкастымызды бастай алмай да отырмыз. Мынау қашан деп. Иә, бұған қазір келеміз. Бірақ студияға кіріп келгеннен сіз фотоаппаратты бүгін камераны мен ұстаймын ба десем, сіз әлі сол камераны қолыңыздан жібермейсіз. Шамасы түнде ұйықтағанда ғана қасыңызға қоясыз ау деймін. Иә, ал қош көрдік. Дана, мына қоныстарың құтты болсын. Осы ел қазақтың игілігіне, болашағына, жастарды тәрбиелеуге үлкен іс атқарып жатсыңдар, осы берекелі болсын дегім келеді. Біріншіден, ал екіншіден енді мынау фотоаппарат әр дүние сапалы болған дұрыс қой. Былай телефонмен де түсіре салуға болады. Бір өте қиналған сәттерде ғана. Қазіргі айфондардың күші жетеді оған. Бірақ дегенмен бана фотоаппаратқа жетпейді ғой деп ойлаймын да. Әрине. Одан кейін қас қағым сәт дүниелер көп болады өмірде. Қазір болды, өтіп кетті. Мысал үшін кеше жол жүріп бартсақ, кемпір қосақ болды. Бір айналдырған бір 2 минуттың көлемінде ғана. Әттең енді тоқтап бір жерге түсіреді мүмкін емес та. Мен айтам, мына кемпір қосақта мына ЛРТ-ның өтіп жатыр да, ЛРТ-ның фонымен түсіру керек екенін қарсы, мына керемет кадр деп қалдым да кеше. Қалдыңыз ба? Кеше Динараға айтып отырды. Мына кадрды қарашы деп қызым айтып отырдым да, жанда керемет кадр өтіп кетті. Бірінші фотоаппаратыңыз қанша жасыңызда қолыңызға тиді? Бұл жерде айтатын болсам, өзімнің туған жиенім менен бір 3 жас үлкен Бекежан деген ағам болды. Сол өзі суретпен әуестеніп, жандегі мектепте түсіргенде винеткалар жасап, сондай бір сапалы дүниелер жасап, ең бірінші көргенім сол болды. Одан кейін екінші өзімнің класстасым Айыпхан деген марқұм болып кетті. Соның Насреддин деген ағасы болды 60-шы жылғы. Сол сурет шығарғанда соны көрдім да, таң қалдым, ана правительге салып, бумаганы жайлап, адамның бейнесі шығатты. Сосын болған кезде суға бір шайып аласың да, сосын закрепительге саласың. Одан шығарып аласың, тағы шаясың, сосын кептіресің. Соны қызық көрдім да, содан кейін әкем айттым, әкем маған бір фотоаппарат сатып алып берші деп. Сөйтіп әкем маған смена 8М деген фотоаппарат сатып алып берді. Ең бірінші фотоаппаратым сол болды. Нешедесіз? 6-шы класс, 7-ші класс оқимын ғой. Сонымен сол оңтүстікте, Мақтаарал ауданы. Сонымен бастадым. Өзімнің класстастарымнан, достарымнан түсіріп бастадым да. Сәбит деген досым бір қызға ғашық болып қалды. Сосын айттым, мен саған бір күшті сурет шығарып берейін ба дедім. Шығарып берші деді. Қалай деді. Сөйтіп өзін түсіріп алдым да,
ғашық болған қызын, Гүлзайпен деген қызын. Оны алдап сылдап, оны да бір жеке түсіріп алдым да. Сөйтіп екеуін бүйтіп жүрекшенің ішіне салып, бір жағына Сәбитті шығардым да, ананы жауып қоясың да, екінші жағына ана Гүлзайпенді шығарасың да. Монтаж жасадым да қолдан жанды. Ана өзінің секреттері бар. Сөйтіп жүрекшеге салып, оны өзім апарып бердім ғой жадағына. Сәбит беріп жіберді саған деп. Сәбит білмейді. Сәбит біледі. Білді ма? Біледі, иә. Біледі, Сәбитке мына осылай жасайық деп жасап, сөйтіп апарып, сол екеуі кейін үйленді ғой. Үйленді ма? Ой, қандай керемет. Керемет. Бала шағасы бар қазір. Енді сіздің 10-шы класс бітірген кезде мына класстастар әдетте виньетка жасайды, әдейі студияға барады. Оның бәрін өзіңіз жасаған шығарсыз? Ол кезде бізде виньетка деген жоқ, бірақ былай топтасып, жеке сондай суреттер түсіріп сондай болды. Мамандығыңызды әкеңіз таңдап берген екен ғой, олай болса, қолыңызға берген екен ғой. Бірақ менің содан кейін сол суретке түсіріп жүргенімде аудандық коммунистік еңбек деген газетте Мұхаммед-Әлі Бегалиев деген ағам болды. Өзі әрі жазады, әрі суретке түсіреді. Сол мені кішкене баулыды. Бір алыс совхоздарға жұмсайды да, бір сондай совхозға барып, бір механизаторларды, сондай бір тағы еңбек адамдарын түсіріп кеш деп. Сонымен автобусқа мініп аламын да, барып, тауып, бірінші совхоз директорына жолығып, содан өзінің ретімен өзі партком, сосын өзі алып барады, кімді түсіру керек екенін. Сөйтіп түсіріп әкеліп коммунистік еңбекке азын-аулақ жұмыс істедім сол жерде. Сөйтіп үйрендім кішкене. Сосын ойландым, мен енді қазіргі журфакқа оқуға түсейінші деп өзім қызықтым да журналистикаға. Бірақ сол журналистикаға 3 рет тапсырып, үшеуінде де 4-ші экзаменнан құлап қала беремін да. Ойпырмай. Содан ренжідім де, енді мен журфакты оқымаймын мен онда деп. Сөйтіп Алматыдағы жеңіл өнеркәсіп техникумына түсіп кеттім. Егер ауылға кетсе, әкем айтты, ауылға қайт деді. Мен ойладым, 2 ағам бар, інім бар. Ауылға қайтсам мені қайтып жібермей қояды да Астана, Алматыға. Қайтпадым мен. Қалып қалдым да Алматыда. Содан Алматыда юных натуралистов деген станция болды. Сол жерде фотокружок мұғалімі болдым. Мұғалім болатын себебім алдында мен өзі 3-ші класстан бастап аккордеонның 7 классын бітіргем қызыл дипломға. Музыкадан хабарым бар, нотадан хабарым бар. Нотаны кәдімгі профессионально оқи беремін. Сонда кішкене мектепте 8-ші класстан бастап бір 2 жыл садикте балдарға музыкадан сабақ бергенмін. 9-ші 10-ші класста. Сол еңбекке ерте араласқан ғой, былай айтқан кезде. Соның барлығының пайдасы сол жандегі юных натуралистер фотокружоктан сабақ беріп бастадым да. Сол жерде бір қызық осы жерде айта кетейін. Менің сол сабақтарымның бір классым менің бір оқушым қазіргі Тоқтар Серіков болды сол кезде. Оқушыңыз Тоқтар Серіков. Мына қызықты қараңыз. Қара бала ауылдан келген. Өзі зыпылдап қалған жылдам жандегі. Шүкір аға деп бүйтіп өте сондай бір алғыр бала болды да. Сол Тоқтар Серіков еді сол. Әншілігін көрген жоқсыз ол кезде? Әншілігін білген жоқ ол кезде. Мына қараңыз, мына қызықты. Сөйтіп орталыққа қалай көзге түстіңіз? Орталық газеттерге? Көпен ағаммен таныстым. Бір жағы ағайын болып келеміз. Содан Көпен ағам Алматыда жоғарғы кеңестің халық кеңесі дейтін бір керемет бір газет шыққан 90-шы жылдарда. Соған жұмысқа тұр деді да, фототілші. Соған жұмысқа тұрдым. Сонда жұмыс істеп жүредім, бір жылға толған жоқ. Социалист Қазақстанның фототілшісі Съезд Бәсібеков деген ағам болды. Марқұм жатқан жер жайлы болсын. Ауыл дейтін газет шығып, соған фототілшінің айлығы көптеу екен ол жақта. Соған ауысып кетті да. Сөйтіп мына жақ босап қалды, соны естідім. Сосын Көпен ағам айттым ғой, Көпен ағам социалист Қазақстанға мен осындай қызметке келсем, Шерағаңа қалай жолықсам екен деп. Сосын Көпен ағам айтты, халық кеңесіндегі түсірген суреттеріңді бір дәптерге жабыстырып маған әкеп берші деді. Ол кезде бір 6-7 ай болған халық кеңесінің шығып жатқаны. Түсірген суреттерімді кесіп дәптерге жабыстырып Көпен ағам әкеп бердім. Оны Көпен ағам кейін айтады ғой. Екінші орынбасар Сабыржан Шүкіров деген ағам апарып берді. Ол кісі торғайлық екен. Сосын ол Шерағаңа апарып көрсеткен ғой. Мына фототілшінің қызметі бос тұр, мына бір жас жігітті алайық. Мен 23-темін енді сол кезде.
мына халық кеңесінде қызмет істеп жүр, сіз өзіңіз депутатсыз, көріп жүрген шығарсыз мына баланы деп. Ертең шақырыңдар депті да. Ертесте келдім. Кіріп едім, Шерхан ағам сұсты ғой, былай қараған, жай қараған өз адам. Не десің ғой? Көзі тесіп жібереді. Тесіп жібере жаздайды ғой. Сөйтіп, шүкір әлі Шахаев деген сенсің ба деді. Иә, мен Шер аға. Қасқырды аяқ асырайды. Сол сияқты фото тілшіні де аяқ асырайды. Қабылдандың, үй сұрама, кет, бар жұмысын атқара бер деді. Мақұл дедім, шығып кеттім. Одан кейін қызығы, содан кейін бопты. Кейін Көпен ағамның айтысы бойынша да. Содан Көпен ағам айтады, ойбай ма бір Сабыржан Шүкіров деген өзінің ауылының баласы ма? Мына Шүкір әлі Шахаев деген баланы бізге фототілшілікке ұсынып жатыр екен ғой, депті ана жауапты хатшыға, Сәбит Шиманбаевқа. Сөйтіп боқтапты. Ой, шешең бұл деп боқтаған ғой Көпен ағам. Сөйтсем ана жауапты хатшы одан сайын боқтаған, Көпен ағам оның үстінде боқтаған жанды менің сыртымнан. Сөйткенде екеуі тарап кеткен. Содан кейін жаңа Шиманбаев жатқан жер жайлы болсын. Бірінші тапсырмасы. Ай бала, көк базарға жүгіріп барып келші деді маған. Жарайды, мақұл деп барып келсем, сол екі ортада менің оңтүстіктен екенімді естіген ғой. Ойбай, Шүкір ау, сен мені кешір дейді. Дедім, не болып қалды деймін, түсінбеймін ештеңені. Көпен шақырды, Көпен ағам бір этаж жоғарыда, 4-ші этажда. Шауып келді. Көпен ау, кеше сен боқтанға мен де боқтай беріп, сен енің екен ғой дейді да. Кешір дейді да. Сен боқтанға мен де боқтай беріппін ғой дейді. Сөйтіп социалистік Қазақстанға тұрдым. Жас 23 жасымда. Сол Шер ағама көп алғыс айтамын сол кезде. Клең, сен тұр, мен атайын, бір мықты ағалардың ортасына келіп, өмір әкеліп мені салып келіп жіберді, ортаға. Салып келіп жіберді. Сол жерден, енді жаспын, үй жоқ, күй жоқ, бірақ жұмыс жүріп жатыр. Қайнап жатыр. Қайнап жатыр. Астында, дәуірдің астында централизованный фотолаборатория дейміз, бәріміз сол жерге келіп сурет шығарамыз, проявка жасаймыз, сурет шығарамыз. Сонда қарап тұрсам, сол жерде Сайлау Пернебаев ақын жазушылар түсіріп келеді ана жерде. Нұрғожа Жұбанов Қазақстан әйелдерінің фототілшісі. Бір әйелдерді түсіріп келеді, қыздарды түсіріп келеді. Съез Бәсебеков ағам ауылдың суреттерін алып келеді. Нұрманбет Қизатов еңбек адамдардың Жетісу газетінің фототілшісі. Дендербай Егізов спорт газетінің фототілшісі. Келең соны шығарып проявка жасап жүрді. Сала-саламен. Иә, әрқайсымыз сала-сала. Зейнел Үйсінбаев мектеп оқушылары. Бәріміз бір жерге таңертең келіп жиналамыз. Бәріміз кезекпен жаңағыдай проявканы, пленканы береміз. Кезекпен шығарып жатады пленканы. Кезекпен ана қарайсындағын бір-екі кадр газетке беретін, бір-екі кадрды аласың, шығарасын, берсең, саған бір 15-20 минутта шығарып қыздар дайындап береді. Сол кезде үйренгенім ғой Сайлау ағамның. Әр пленканы кесіп, 4 кадр, 3 кадрдан кесіп, конвертке салып, артына жазады да. Ох, деп Сайлау ағамның сол жерден үйрендім. Қандай архив, ол жинала береді ғой. Архивті жиналды. Конвертке саласын, аты не болған, қысқаша ғана күні, ай, жылы жазып конвертке салып, сөйтіп жиналды ба. Сол ағаларынан үйрендім. Анау үлкен орта ғой, жаңа айтып отқаным, әрқайсысы әр сала. Кім қалай түсірді, қарай көресің ғой ана жерде. Мынау қалай түсірді, Дендербай ағам қалай түсірді. Дендербай ағам ылғи маған әзілдеп айтады. Шүкіржан ау дейді, сен кекіргендерді түсіресің дейді, маған айтады. Мен секіргендерді түсірем дейді. Тамаша, тамаша. Енді ол архив сақтаулы ма? Тапсырдыңыз ба бір жерге, цифрландырма ол? Сол кездегі пленкаға түсірілген 6 жыл жұмыс істеппін социалистік Қазақстанда. Қай жылдардан бері? 91-ден 90 жылдың 4-ші желтоқсанында приказбен Қайнар Олжай, Нұртөре Жүсіп, Еркін Қыдыр, Әлменбет Әліш, Шүкір Шахай, сол бәріміз бірге жұмысқа тұрдық. Бір приказбен. Мынау міне тәуелсіздіктің алғашқы жылдары ғой, сіздің сурет қой мынау. Қандай күйде болдыңыз? Түсіріп тұрған кезде. Тәуелсіздік деген кезде, мына жерде деген бар ғой. Бұл кезде бір ерекше сезім ғой бұл. Бәрі бір енді ешкімге тәуелді емеспіз, бәріміз өзіміз болашақ. Елміз. Бір қарап тұрсам, мен өзімде жатақханада, квартирада жүрем да. Осы жерде айта кеткім келеді да. Мен өзім үйленгенге дейін Алматыда 17 квартира ауыстырыппын. Ойдақ кезімде. Үйленгеннен кейін
14 квартира ауыстырыппын. Өзім үй алған, қасым үй атам. сұрама деді ғой енді Шерхан Мұртаза сізге. Үй сұрама деді, бірақ жұмысымды істеп жүрмін. Бірақ кейін Қасым Қайсенов маған бір көңілі түсіп, маған үй алып берді Алматыдан. Неше жылдан кейін? Анау газетке келгеннен кейін? Газетке келгеннен кейін бір 4 жылдан кейін ғой деймін. 4 жылдан кейін. Қасым атамның көңілі түсіп бір. Тағы айта кеткім келеді да, Қасым атаммен, мен ата деп сөйлеймін ол кісіге. Әрине. Әкемнен үлкен ғой былай айтқанда. Менен болса да сол Зәкір Асабаев слайдқа түсіріп кеш деп жұмсады да мені. Мәдениет және тұрмыстың бірінші бетіне цветной сурет тек қана слайдқа түсіресің ол кезде. Қазіргідегі цветной пленка деген жарамайды оған. Соны бірақ оны енді өзімнің жеке ақшама сатып алып сөйтіп түсіріп жүрдім. Қазір қоржынымда ешкім көрмеген, мысалы үшін Қонаев Ақсақалдың цветной суреттері бар. Оны ешкім көрген жоқ, менен басқа, Динарадан басқа. Сол сияқты бірнеше сондай Нұрғиса Тілендиевтің ешкім көрмеген суреттері бар. Сонда Қасым атам туралы айта кетейін да. Иә. Сол бірінші бетке сурет түсіру керек болды. Зәкір Асабаев атам ағам жұмсады, мен барып түсіріп кеш деп. Ол бірінші беттің қаламақысы 25 рубль ол кезде. О, бірталай ақша. Әжептәуір ақша. Иә. Ал социалист Қазақстанның гонорары бір суретке 3 сом, ең мықты деген 5 сом қоятын тұғын. Сөйтіп сол Қасым атам түсіріп келіп ем. Қасым атама сол сурет қатты ұнады да өзіне. Сосын менің телефонымды тауып өзі шақырды. Шүкір маған келші деді. Келдім. Қасым ата шақырдыңыз ба деп. Машина айдай аласың ба деді маған. Айттым, айдай аламын, бірақ ата менің правамның уақыты өтіп кеткен деп. Ой, оны қазір ауыстырып берем деп апарып мені правамды жаңалап берді жігіттер. Сонымен Қасым атамның шофыры болып шыға келдім ғой ағасынан. Бір жаққа кездесуге барады, бірдеңе болады ғой шаруада мың-сан. Маған звондай қояды, мен шауып барам, кілтті береді. Гаражын ашамын да, есіктің алды гараж, темір гараж. Машина шығарып дайын тұрам. Барамыз, кездесуге барамыз. Тағы да басқа шаруалар. Бір жақ суретке түсіріп жүріп жатты. Көп сурет жинадым Қасым Қайсенов туралы. Керемет. Содан барған жерде ол кісі айтады, менің досым деп таныстырады мені. Дос болып кетті. Мен ата деймін. Сіз қалай мен сізден баласынан жаспын ғой мен даже. Майдандас дос деген жоқ па әйтеуір. Адамда әртүрлі жаста дос болады дейді. Иә. Сен менің досымсың дейді. Осы жерде тағы бір айта кетемін, Қасым атамды егер бір рет айтқан уақытында бармасаң, болды, сен мен қайтып амандаспайды, сен одан кейін сөйлеспейді болды. Айтқан уақытында сол жерде міндетті түрде тұруың керексің сен де. Кешігу деген онда өте жек көретін нәрсесі. Міне мінез деген. Қасым атамызбен аварияға түскен дейді ғой сізді. Болды, енді мынандай жағдай болды. Бір күні Қасым атамның шофер болып жүрмін ғой енді. Қасым атамыз звондайды, жұмыста отырсам. Шүкір, аягөзде менің соғымым дайын болып қапты. Соны барып ертең шығып алып келе қояйық. Президент осы берген Волга сыйлаған бір. 3-4 күн болған Волга алғанына. Сол Волгамен барамыз деді. Мақұл деп мен сұранайын деп жұмыстан Ержұман ағамнан сұрандым. Осында Қасым атам соғымы дайын болып қалған екен, аягөзден соны алып келсек бола ма? Рұқсат етсеңіз 3 күнге. Бір күн барам, бір күн демалам, 3-ші күні қайтып келем ғой деп. Енді жолды кесуге болмайды ғой. 3 күнге сұранып кеткен, ертесіне таңертең Волгамен шығып, Қасым атамыз екеуміз Талдықорғанға қарай шықтық. Алматыдан шыққаннан нөсер жауын басталды. Кішкене Алматыдан шыға бергенімізде қар, боран, Қапшағайға келгенімізде көктайғақ басталды. Ол кезде қазіргі автобан емес, Талдықорғанға баратын баяғы ескі жол. Кештетіп Талдықорғанға зорға жеттік қой Қасым атам екеуміз. Содан Қасым атам айтты, біз бүгін қонбасақ аягөзге жете алмаймыз деді. Қайда қонамыз дедім. Осында менің бір милиционер досым бар, соның үйіне қонамыз деді. Мақұл деп, соның үйінде қондық. Қасым атам преферанс жақсы ойнайды ғой. Преферанс ойнады, өзінің жанындағы шампан мен коньягын ішті, сол жерден ұтты, көңілді. Таңертең тұрсақ көк тайғақ қой. Волганың дөңгелегі, летний дөңгелек. Ой бұл. Сонымен 40-тан артық асып жүре алмайсың да, скорость. Ақырын баржап аягөзге 52 километр қалған кезде алдымнан бір ақ Волга келді тағын. Қарама қарсы келіп
соқты былай қарай. Бізді соқты, оң жақ дөңгелектен келіп соқты. Қасым атам аяғын айқастырып отырған ғой. Сол аяқты есікпен ана дөңгелек ішке кіріп кеткен кезде сол аяқты қысып қалған ғой. Содан Қасым атам кішкене қалғып отырған, түнімен преферанс ойнаған адам басымен лобовойды сындырып, лобовойды мынандай быт-шытын шығарды. Сосын енді артымызда Еркін Жаппас ұйықтап жатқан, оған ештеңе болмаған, құлап түскен арты. Не болып қалды деп тұрып жатыр. Ештеңе болмаған. Мен көкірегімді соғып алдым рөлге. Қатты соғылды да. Біраз күн ауырып жүрді, 3-4 күн. Алдан соғылған ақ волга кюветке түсіп кетті былай қарай. Сөйтсек оның багы ұшып кетіпті. Қарашы, багы атылмапты, онда ешқандай жанған жоқ. Қар ғой енді, соның әсері шығар, ештеңе болмады. Сонымен мына ары бетке өткенде адамдар тоқтап көмектесіп, ойбай мына Қасым Қайсенов қой, мынау Қасым Қайсенов қой деп бәрі көмектесіп. Танып жатыр. Танып ана аяқты шығардық, бір өлең байды. Аяғын шығарып алдық. Сөйтіп айттым, ата сіз Аягөз қанша километр? 52 километр деді. Сіз бара беріңіз. Маңдайдың бар қан беттің барлығы. Сонымен айтты, сен қал осында деді. Мен қазір барып сендерге жіберем көмекті деді. Сол Қасым адам кеткен ғой. Сосын бір 3-4 сағаттан кейін жігіттер келді. Бізді соққан ақ Волга рөлде отырған Семей қалалық соттың болашақ күйеу баласы екен. Бір аптадан кейін той болайын деп жатыр екен. Қасында дружок пен болашақ келін бір аптадан кейін. Дружка болатын қыз мына шетте отырған Волганың. Ол соғылған кезде маңдайы терезеге тиіп, оның бет қанаған сондай. Маңдай жарылған. Иә, маңдай жарылып. Солар екен. Сөйтіп оларды да алып кетті Аягөзге. Көмек келді, сонымен Семейге келсек, Қасым больницаға барсақ, Қасым Қайсенов больницаға кірмей қойды дейді. Не қаяғына кірмейді? Партизан больницаға жатпайды деп жатпай қойды. Енді қайда? Осында Қуаныш деген жиені бар екен, соның үйінде дейді. Онда сол жаққа барайық деп барсақ, Қасым атам бәрі маңдайдың бәрін таңып тастаған. Соғыстан келгенде жатқан. Екі көздеген көк көмбек, көгеріп кеткен. Аяқ ісіп кеткен, сол аяқ. Сол жерде сосын енді естеді ғой анау ел ғой. Қасым Қайсенов осында аварияға түсіп, пәленшенің Қуаныштың үйінде жатыр екен деп. Ауданның әкімі, сот, милиция, прокурор бәрі келген ғой сол жерде. Қасым адам айтады ғой. Сендер бүйтіп бәрін келмеңдер маған деп. Қазеге не істеген деді ғой. Сосын айтты. Бір жәшік коньяк, бір жәшік шампан, бір семіз қошқарды сойып әкелдер, мен қасымда 2 жігіт бар деді. Мен, Еркін Жаппас. Сөйтіп, мақұл деді, олар кетті. Бірақ мына дәрігер, медсестра күніне 3 рет келіп тұрса, маңдайыңызды іріңін шығару керек деп. Жақсы, оған рұқсат берді. Сөйтіп айтқанды жігіттер бәрін орындады. Бір қошқарды жеп, шампан, жаңағы коктейлін атам өзін ішіп, сөйтіп маған сол жерде преферанс үйретті. Преферанс үйретті атам маған. Преферанс үйретті. Преферанс қалай ойнау керек екенін үйретті. 2 апта жаттық сол жерде. Жұмыстан звондайды ғой, не болды, 3 күнге сұранып кетіп едім ғой. Осындай жағдай болды. Ержан аға деп. Енді аман есен жетіп алыңдар деді. 2-3 күннен кейін жаңағы құдағилар келді. Ат-тоны айып бізден кешірім сұрап. Сөйтсем Қасым атам сондағы айтқан сөзі ғой. Сенің мына болашақ күйеу балаң мықты екен дейді. Мынау немістер соға алмаған Васяны соқты ғой бұл дейді. Сөйтіп олар ат-тоны айыбымыз деп аудио 100 машинасы енді шығып атқан кез. Сонымен мен алып кетті да, өздері соны берді. Соны мен түнде айдап келдім. Бір 10 күннен кейін. Сосын айтты, мына соғылған 2 машинаны да жөндейміз. Сіздің машинаңызды жөндеп, одан кейін Алматыға кейін әкеп берді. Мынау тарихи оқиға екен. Сондағы тағы бір қызығы бар да бұл жерде. Содан кейін аудиомен соғым қалды ғой жайына. Аудиомен келіп үйге көтерілген кезде Асыл апамды алтынан шықты ғой, Асыл апам. Сонда құшақтап алып, Қасым атамның сонда жылағанын көрдім. Асыл апам айтады, қақпас дейді да жаңағы. Асыл апам да, сен ғой жасарыңды жасадың дейді.
мынаның үш бірдей балдар әлі жап-жас қой, кішкентай ғой, мынау Шүкірден өліп қалса обал ғой мына балаға дейді. Мен жаны ашып жатыр да. Сонда Қасым атам жылағанын көрдім сонда. Кемсеңдеп, кемпірін құшақтап. Құдай. Екінші бір жағдай болды. Қасым атамның денесінде оқтар бар ғой, қалықпаған. Сол күйінше операциямен алынбаған. Алғанда жоқ, сол күйін кетті дүниеден. Сол Қышет дейді да, Жетісайда Жылысу дейтін бір жердің астынан шығатын Жылысу бар. Соған Қасым атам барған екен. Маған мен танысқанға дейін. Сол мен Жетісайдан екенімді білген екен, айтты, сенің ауылыңда бір Жылысу бар, соған мен апарасың ба деді. Ойбай апарам деп. Сонымен ауылға алып бардым Жетісайға. Сосын айтты, бара жатқан кезде машинаға жолда көрсек те ешқандай әйел затын машинаға отырғызбаймыз машинаға. Әйел затын отырғызуға болмайды. Бір условиясы атамның. Екінші, жолда жүрген кезде машинаны тоқтап, бір әжетіңді өтеу үшін тоқтаған кезде машина төмен қарай тұру керек, еңіске қарай. Сосын машина оталып тұру керек, міндетті түрде. Соларды орындаймын жолда жүргенде, мен шофер ретінде. Сосын Жылысуға алып барадым. Үшінші айтты, барғаннан кейін ауылдың атқа мінерлеріне ешкімге хабарласпайсың, айтпайсың менің барғаным туралы. Жақсы деп. Тек маған бір преферанс ойнайтын үшінші адам тауып бересің, сен өзің білесің деп маған айтады. Үшінші сен боласың, бір ойнайтын бір жігіт тауып бересің. Оның бірақ ақшасы болу керек та, оны ойлайтын адам. Қасым атам жақсы ойнайды ғой. Ана ұтып алу керек адам. Болды дедім, орындаймын. Орындадым да солай. Содан бір күні жаңағыдай Жылысуға барып келеміз. Ешкімге көрінбейміз. Жылысуға апарам, атамды отырғызам, шомылдырам. Сөйтіп жақсылап, анау суда мына жүректі батырмайсың. Жүректің астында тұрып, су мына жерде ваннада отырасың. 15-20 минуттан артық шыдай алмайсың. Мына сөйтіп атам жүректі салып қойып отырады ғой. Мен айтам, ата сіз ауыр болады ғой, салмаңыз. Жоқ дейді, салып қояды да, сөйтіп отырады да. Сосын шомылдырам атамды жандай. Мында арқасында, балтырда, санда, мынандай жерлерде мынандай оқтар бар. Сонымен жүр. Мен биде шомылдырам, атам мынау ауырмай ма десем, сөйтсем Қышет дейді ғой. Ай батыр. Бір күні қасымда жаңағыдай оңтүстік Қазақстан газетінің меншікті тілшісі Әлмақан Исақов көкем бар. Сол кісіні третий қылып преферанс ойнауға алып алғам. Шақырып алғам. Үйде көрші тұрды, біздің үйдің қасында, ағам үйдің қасында көрші тұрады. Сосын Қасым атамның әңгімесінің қызық, бір қасында жүрген қызық көріп, ол кісі ертең сендермен бірге Жылысуға мен де барам деді. Жүріңіз деп ол қасына отырды. Атам артқа отырды. Ол кезде Жигулимен жүрміз әлі. Жылысудың алдына барып, есікті ашты да, Әлмақан көкем түсіп кетті да. Сосын, көкем есік жаппады ғой деп мен бүйтіп. Енді есікті тарс еткізіп жаппайын ба? Сөйтсем, атам мына стойкадан ұстап тұр екен да қолы. Мына үш саусақты қысып қалды да, есік тарс еткізіп. Ай деді атам жаңағыдай ана жерде. Ойбай дедім, ата деп қолын аштым ғой деді. Сөйтсем, ойбай, сөйтсем мына үш саусағын есік қысып қалды. Ойбай. Мен де ойбай деппін ғой. Сөйтсем айтады да, Қасым адам айтады да, мынау фашистердің ала алмаған өшін шүкір фашистерге көмектесіп отыр алды дейді. Ай, жарықтық ай. Сөйтіп ана қыздар жанды жер ғой, қолдаған адам. Соны жаңағыдай көмектесті ғой. Кейін айтады да соны. Өмірінің кедері соңында жаңағыдай ана фильмде де айтады ғой, мен талай фашистің қан менің мойнымда ғой, оның барлығы фашист емес қой, ішінде адалдар да бар еді ғой дейді да. Менің өлімім қиын болатын шығар дейді да. Енді атам енді ондай, мен ойлаймын, бүйтіп қиын болған жоқ. Ақ өліммен төсекте жатып дүниеден өтті ғой. Қайтарынан бір ай қалғанда маған қоймай Астанаға азамат шүкір келші дейді. Сөйтсем бардым, сонда Көпен ағамды ертіп бардым, Еркін Жаппасты ертіп бардым. Сонда айтады, мынау бүкіл фото документтерімді, бүкіл құжаттарымды барлығын саған аманаттап қалдырам дейді. Сосын мен айтам, ата, ертең мына немерелеріңіз, шөберелеріңіз мені сотқа береді ғой бұны десем, ой қыстанақтар, жақсы көрген адам қыстанақ дейді ғой. Ой қыстанақтар, олар оның қадірін білмейді. Сен білесің осыны ал дейді да.
себебі алдында ана маған үй алып берген екен, ол кісіге мен фотоальбом шығарып берген ғой бүкіл. Соның қадірін түсінгені ғой. Қасында көп жүрдім, көп суреттер түсірдім. Жатқан жер жайлы болсын. Жатқан жерлер жайлы болсын, Қасым атамның. Иә. Сондай оқиғалар болған. Мына жердегі суреттерді көріп әрқайсысы туралы сұрағың келеді. Міне көк байрақты көкке көтерген сәт. Алғашқы байрағымыз біздің. Иә. Бұл қай ғимараттың төбесі? Алматыда 6 июнь 91 жылы елтаңба ту гимн қабылданды ғой. Иә, әнұран бәрі қабылданды. Сол күні кешке Абай атындағы опера балет театрының шаңырақ төбесінде көтерілді ту. Алғашқы теңгелер. Анау алғашқы теңгелердің шығуы. Иә. Сонда сізді сөйтіп шақырады. Байрақты көтерейін деп жатырмыз. Жоқ, бізді жұмыстан жібереді. Социалист Қазақстан осындай бір шара болайын деп жатыр дейді. Соған барамыз. Мынау ғарышта болған біздің байрағымыз, қазақтың топырағы ғарышта болған. Қазақтың топырағы, көк туымыз ғарышта болған. Құран Кәрім тұңғыш рет космоста болған. Иә. Талғат Мұсабаевтың арқасында. Осы жерде тағы бір айта кеткім келеді. Талғат Мұсабаев бір кездескенін айтады да, ашық космосқа шығудан ол кісі рекорд жасаған ғой. Иә. Бүкіл космонавтардың ортасында. Сонда дейді, бір кезде менің мынау ременім үзіліп кетті дейді. Ашық космосқа кетіп бара жатырмын дейді. Бірақ бір қандай да бір күш менің артымнан итерді дейді. Сөйтіп қайттым дейді. Бір күштің бары, тылсым күштің барына сенемін мен дейді. Мынау міне елтаңба енді мақұлданып жатыр ау деймін. Әлі талқыланып жатқан кезі. Осы күні талқыланады. Әлі. Иә, осы күні қабылданады. Бұның қызығы еді, бұл өте қызық та былай. 91 жылы 31 май күні менің ұлым дүниеге келді, екінші бала. Үлкен қызым 90 жылғы, сонда аралары 1 жас 3 ай. Ұлым больницаға түскеннен кейін іңкәр қызымды тастайтын адам жоқ. Балабақша деген жоқ. Сосын бірақ енді көкейімде мына парламент жоғарғы кеңесте бүгін ертең осы мінеке ұлттық гимн, ту, елтаңба қабылданатын сәт сезіп тұрмын. Болатын сияқты да, күніге барып жүрдім. Тарихи оқиға. Қазақ тұрғанға дейін тұратын нәрсе. Осыны бір жіберіп алмайыншы. Не болса да дедім да, қызымды алып бір пакет ползункиларын салып алдым да жоғарғы кеңеске келдім. Сонда қызыңыз тәуелсіздікпен бірге туған екен ғой, рәміздермен бірге. Оның қызығы қазір айтамын. Содан кейін арасында жүгіріп сыртта оқиғалар болып жатыр, жандегі художниктер, дизайнерлер өздерінің ұсыныстарын берген туға, елтаңбаға байланысты өтпей қалғандар бар, олар сыртта ушу, сыртта желтоқсандықтар жатыр, мына жақта дәрігерлер шулап жатыр, алдыңғы жағында Алматыда үй жоқ, жастар көтеріліп жатыр. Аласапыран. Сырты, жаны, площадь, іші сыртының бәрі аласапыран. Ал парламент жоғарғы кеңестің ішіне кірсең, ішінде у-шу болып жатыр да. Мынау елтаңба қабылданайын деп жатыр, гимн қабылданайын деп жатыр. Әсет Бейсеуов отыр, мысалы мен былай көз көргендерден танитын, мында балконда отырады да. Сонда міне әнұран авторлары. Сол кездегі. Содан қызымды кірдім дағы, кірген жерде газет сатылады, газеттен кейін буфет тұрады, қыздар тұрады, шай, пай, жеңіл желпі ішкенге да. Сосын қыздарға айттым, қыздар, мына мен іңкәр деген қызым отыра тұрсыншы дедім да. Жыламай ма дейді да, мен ол жуас, отыр десең отыра берді, неме отыра берді, қолына бірдеңе беріп қойсаң, соны бүйтіп айналдырып отыра берді да, жуас болды да. Сөйтіп өзім ана даладағына іштегін бәрін барынша үлгерейінші, түсіріп алайыншы деп түсіріп жүрмін ғой. Сосын бір кезде шауып келсем, жаңағы буфетші қыз айтады, аға, қызыңыз какать етіп қойды дейді да. Ол кезде памперс жоқ қой. Жоқ қой памперс ол кезде. Ползунке ғана. Бір пакет ползунке алып келгем ғой. Ой, қазір дедім де, сонымен жоғарғы кеңестің депутаттардың несіне кіргізіп, астын жуып шайып, ползункені ауыстырып, әкелік міндетін орындап, әкеп отырғызып қойып, сол сәтте мына елтаңба қабылданайын деп жатқан кезде президент шығып мына өзінің ұсыныстарын айтты да.
күнге байланысты, мына аттың пыраққа байланысты сондай бір ұсыныстар айтты. Туға байланысты ана жерде қарап тұрсаңыз, тудың ол кездегі жаңағы қошқар мүйіз, мына қошқар мүйіз, мына басқаша болатын тұғын. Көрдіңіз ба? Анау күн мен бүркіт, соны кішкене ортаға қарай жіберіңдер. Ананы қошқар мүйізге ауыстырыңдар деген ұсыныстарын айтты да президент. Сол сәттерде түсіріп алдым да. Үлгердіңіз. Үлгердім. Бала мына жақта жатыр. Астында бала дүниеге келіп жатыр мына жақта. Махат Садық тұр мына жерде. Махат Садық ана жерде президентке өзі апарып көрсетті осы жаңағы. Не деген мынау? Тарихта. Қадыр Мырзалы, Тұманбай Молдағалиев, Жадыра Дәрібаева, Мұзапар Әлімбаев. Мына қабылданған сәт мынау. Мынау қабылданған сәт. Осы мына қабылданған сәт. Тарихтың ішінде жүрген қалай екен? Ол жерде мен ондай бір тарихтың ішінде жүрмін деп ойлаған жоқпын ғой. Мен өзі бір мынау тәуелсіздік тәй-тәй басқан Қазақстанның осындай бір ең маңызды шараларын бір суретке түсіріп алайыншы деген ниет. Жай жүрдім, сурет жинап. Міндетті ғана орындап жүрсіз. Өзімнің міндетімді ғана атқарып жүрмін. Мына жерде мына қараңыз, мынау социалистік заманның басшылары, көшбасшылары. Бәйкен Әшімов, Қонаев тұр мінекей. Мынау келе жатқан заман, 92 жыл, 6 маусым Нұрсұлтан Назарбаевтың қызметке кіріскен күні. Ант беріп, халық алдына шығып тұрған кезі. Мынау Серікболсын Әбділдин қасында тұр. Бір заман, екінші заман. Мынау Димаш атамыз қызметтен кеткеннен кейін бірнеше жыл ешқандай байланысқа шыққан жоқ қой журналистермен. Сонымен бір рұқсат беріп үйіне барудың маған бір сәті түсті да. Бұл кісімен 3 рет сол дәмдес болдым, дастархандас болдым. Әңгімесін тыңдадым. Сонда мен бір таң қалғаным, барғаннан қай ауылдың баласысың деп сұрады да. Айттым, осындай оңтүстік Қазақстанның. Оның қай жері? Мақтааралдан. Деп тұрды. Ауылдан Сыпабек деген ақсақал бар ма деп. Ауылдан, біздің ауылдың үлкен ақсақалын сұрады да. Ананың зейіні, мынау жадысы қандай мықты. Таң қалдым да. Содан көп әңгімелерін тыңдап, жұмысқа қайтайып келе жатқанда өзім іштей, Алла тағала, осыдан Құдай маған бір немере ұл берсең, соның атын мен Дінмұхамед қояйыншы дедім да. Құдай маған бірінші немеремді ұл беріп, атын Дінмұхамед қойдым. Ол кісінің енді үзеңгілесі Бәйкен Әшімұлы. Байсалды, сондай керемет кісі еді ғой. Керемет кісі. Ұзақ жасады бұл кісі. Сөйтіп, екінші немеремнің атын содан кейін осы былтыр дүниеге келді, оның атын Байкен деп қойдым. Бәйкен деп қойдыңыз. Екі біздің ақсақалымыздың әруағы қолдап жүрген шығар сірә. Қолдай берсін деп. Мына заманда есімде менің. Желтоқсандықтар ма? Жоғарғы кеңестің алдына барып жатып алатыны ше. Біз енді ол кезде студентпіз. Мәселенің мән-жайын онша тереңдеген жоқпыз, бірақ көз алдымызда мынау бар біздің. Кәдімгі осылай жатып алғаны, дәрігерлердің сол кезде ереуілге шыққаны, Төрегелді Шармановтардың мысалыға. Мынау Хасен Қожахметтің осылай жүргені ереуілге шығып. Арасына қалай барып жүрдіңіз? Сізден ешқандай ештеңе талап еткен жоқ па олар? Неге түсіріп жүрсің деп? Мен енді жұмыс бабымен барып сол сырттағы болған оқиғаны түсіріп алып жүрмін ғой. Сөйтіп, мен өзімде үйім жоқ қой, былай қарасам ол кезде. Жатақхан квартирада тұрам. Алтын бесік деген сол кезде үйім құрылды. Баспанасы қазақтарға Алматыдан жер басып алу. Сол үйімға мен де кіріп кеттім соның ішінде. Сөйтіп, күндіз мына жұмысымды істеп жүріп, кешке фотоаппаратымды арқалап аламын да, сол Таугүлге барып, сонда жігіттер екісімен де қарауылдаймыз. Күндіз бір топ, күндіз кешке дейін болады, кешке олар үйлеріне қайтып демалады, или сонда киіз үйдің ішінде демалады. Біз түнге сол жерде қарауылда боламыз. Сөйтіп басып алып, сол жерден бәрімізге сол Олжас Сүлейменов Москвадан ұшып келген. Сөйтіп алаңда үлкен сол жерде жаңағыдегі әйтеуір шешім қабылданды ғой, оң шешім қабылданды ғой. Сонда қарап тұрсақ,
мына жастардың осы Алматыға қалуына мүмкіндік беріп бір оң шешім қабылдаған сәтінің бірі екен ғой, қарап тұрсақ. Мына жерде міне Өзбекәлі Жәнібеков, бүгін Өзбекәлі Жәнібековті көп жастар біле бастады. Мәдениет майданында аса үлкен еңбек жасаған, ұшан теңіз еңбегі бар ағамыздың есімі аталады. Мына сурет қалай шықты? Өзбекәлі Жәнібеков не көрсетіп тұр? Социалист Қазақстан газеті Гоголь көшесінің бойында 8 марттың қиылысында. Мен енді сол парламентке қарай шығайын деп есіктің алдына шығып қалсам, президенттің кортежі келіп, солға паркқа қарай бұрылып, мынау Ықылас Дүкенұлы атындағы музейге қарай бұрылды да. Халық аспаптар музейі. Халық аспаптар музейі. Сосын президент келіп қалған шығар, барып түсіре салайын деп, жай барып кіріп түсіріп алған суретім ғой. Сонда Өзбекәлі ағам ана жерде оның ішінде ана ұлттық домбыралар жайында айтып жатты сонда. Мына Динаның домбырасы деп айтып жатқан есімде. Ескі аспаптардың алып келіп қойылып жатқан кезі ғой, жәдігерлердің, иә? Тағы осы жерде Өзбекәлі ағам туралы бір мынаны айта кетейінші. Парламентте сурет түсіріп жүрдім, бір күні өз ағам айтты: "Әй бала," деді, "сен кешке үйге келіп кетші," деді. Мақұл дедім да. Сосын үйіне бүкіл біздер ол кезде фототілшілерге бізге кино пленка береді, 200 метрлік. Оны қараңғыда жобалап өлшеп кесеміз, бүйтеміз. Мынау мысал үшін 30 кадр, сәл асырсаң мынау 34-35 кадр. Осылай өлшей саламыз да бүйтіп мінекей. Сөйтіп катушкаға салып алып, дайындалып бардым енді үйіне. Барсам, немерелер жинап қалған екен. 10 шақты немере жүр үйдің ішінде. Ұлдар, қыздар. Содан айтты: "Мен мынау қазақтың ұлттық киімдері турын, шекпен, шапан, соларды тіктіріп едім. Осылай мен суретке түсіріп берші," деді. Сосын тақияның неше түрлі үлгілері, аққалпақтың неше түрлі үлгілері, бірнеше сурет, фотосессия жасадым үйінде. Кабинетінде көп сурет жасадым да. Сол бүйтіп төбеде мұнда қабырғада торсық ілулі тұрды да. Сосын өз ағам мына торсықты ұстап соған қарап отырыңызшы деп түсірдім да. Мынаның ішінде бар сурет. Кейіндер. Сөйтіп сол сурет өте кең тарап кетті. Былай қараған кезде. Үйіндегі торсық, иә? Иә, мынау жаңағы сол Димаш атамның үйінде түсірген суреттердің бірі ғой. Қандай әдемі отыр. Онда да шалқайып. Димаш Ахметұлы: "Шапаныңыз бар ма? Шапанмен түсірейінші," деді да. Басқаша суреттер бар, бірақ шапанмен түсіргім келді да, ақсақал түсіргім келді да. Бар деді да, барып киіп келді. Сол сияқты. Әдемі. Сөйтіп сол Өзбекәлі ағамның кең тараған суреттерінің көп архиві менде тұр ғой, қазір былай айтқанда. Мынау алғашқы өндіріс. Бұл өндіріс себебі осылар осы кітабыма демеушілік жасады. Оны ұйымдастырып берген Бердібек Сапарбаев ағам. Бердібек ағам. Осы кітаптың шығуына сол Бердібек ағам өте көп еңбек сіңірді. Мына жерде қарап отырсам, бүкіл вокзал қалай ашылды, анау ғимарат қалай ашылды, мынау өндіріс қалай ашылды. Тіпті мынау ұлттық Біріккен ұлттар ұйымындағы біздің алғашқы көрінгеніміз ел ретінде, сол кездегі мемлекет басшысының сөйлеген сөзі. Вообще лидерлердің біздің мынау камераға жұмыс істей білуі. Бұл жерде бар ғой, бірінші президенттен өте көп нәрсені үйрену керек та. Ең біріншісі қарапайым. Сені мына камераны көрген кезде мына қолды былай жинап ұстауы. Тізенің үстінде тұруы, мына белді тізгі ұстауы. Отыра білуі, кадрдың алдында. Бұлай емес. Шалқаймай. Бұлай емес та. Ол жағынан бірінші президенттен көп нәрсені үйренуге болады. Камераға жұмыс істеу туралы. Қаншалықты маңызды мынау саяси аренада, жалпы ел алдында жүрген адамға камераға жұмыс істей білу қаншалықты маңызды? Ол өте, бір жағынан қарап тұрсаң, енді ол кісі жақтырмау мүмкін. Былай тұр дегенде да. Біз оны ыммен ғана айтамыз да. Мысалы үшін галстук қисайып қалды ма, бейде саласың да. Ол түсінеді. Галстугын жөндей салады.
Жағаң шығып кетті ма, анау фотограф қарай салады, содан болды. Айтып жатпайсың да, барып жүгіріп бармайсың қасына. Қабағыңнан түсіне қалу керек. Қарап отырмын, мына жерде Қытайдың да көшбасшыларын түсірген екенсіз. Ұлыбританияның міне Маргарет Тэтчердің өзін түсірген екенсіз. Бұл кісілер енді, иә. Осылардың енді үлкен саясат алаңында жүрген кезде киіміңнен бастап сырт келбетің, жүріс-тұрысың бәрі әлемнің көзі тігіп отырғанын біледі ғой адам. Міне осы жағынан біздің саясаткерлер мен шетелдің саясаткерлерін салыстырып көріңізші. Ең бірінші, бұл шетелге шыққан кезде мына фотограф пен оператордың қолында камера қарайды да, бірінші кезекте. Ол қандай камера? Мына соңғысы ма, жоқ ескісі ма деген сияқты. Содан ақ сен бұл сол мемлекеттің дәрежесін көреді. Дәрежесі олар бұны қолдай ма, қолдамай ма дегенге білдіреді да. Екінші кезекте, яғни сенің мәртебең қолыңдағы техниканың қаншалықты сапалы екеніне байланысты. Олар қалай мән береді деген сөз ғой, иә? Иә. Осы сапарға мән беру. Екінші, как протокол бойынша сен костюм шалбарда, галстукта болуың керексің. Одан кейін түрің міндетті түрде, енді оған да өте қатты мән береді. Енді ешкімнің көңіліне тигім келмейді, толық денелі болса, иә, бір ондай адамдарды ол жерге алмайды. Киімі алқам-салқам болса, онда да ол жерде ыңғайсыз болады, жүрудің өзі ыңғайсыз да. Сізге неге үйренуге тура келді осы мамандыққа келген кезде? Иә, сіздің фотограф ретіндегі дәрежеңіз, маман ретіндегі деңгейіңіз ол бір сөз. Ал енді мына этика жағынан келген кезде, содан кейін сіздің шетелдік әріптестеріңіз қатар-қатар тұра қалады ғой. Оларға да жақсы позиция табу керек. Олардың арасында да сіздің дәрежеңіз өсу керек. Енді сіз сапар сайын көрісіп тұрасыздар ғой бәрібір. Міне осы жағынан айтып кетсеңіз, біз енді кадр сыртындағы дүниені білмейміз ғой. Бұл жерде енді әрқайсымыз бір мемлекеттің басшысының, былай айтқанда, фотографымыз ғой. Бір-бірімізге деген құрметіміз өте жоғары, сыйлаймыз. Олар бізге келсе, оларға жағдай жасаймыз. Олар енді кіріп келгенде сен қай бөлменің светі қай жақтан түседі, қайда отырады білмеу мүмкін. Соны ертіп жүреміз, менен қалма дейсің. Болды дейді, біз барсақ та олар сөйтіп бізге де сондай құрмет көрсетеді. Басқа мемлекеттен біз Қазақстанның личниктер дейді ғой, біздерді айтады ғой, личниктер. Личниктердің біз басқа мемлекеттермен салыстырған кезде біздің камераларымыз ең соңғы үлгідегі фотоаппараттар ғой. Үнемі. Ылғи. Осыншама жыл жұмыс істеп келе жатырсыз. Сіз салыстыра аласыз ғой енді. Иә. Қай премьер-министр болса да, барлығы әйтеуір бірінші кезекте осы біздің осы техникамыздың соңғы үлгіде болуына мән беріп, ешқандай қарсылық жасамай апарып келе жатыр ғой. Ең біріншісі Иманғали Нұрғалиевнан бастап. Бірінші камераңыз сол кісі алып берді ма? Сол кісі алып берді. Бірақ газетте жүрген кезде есіме түсіп кетті, айта кетейінші. Социалист Қазақстанда кездесу болып жатыр. Премьер-министр Сергей Терещенко редакцияға келген, Қуаныш Сұлтанов қасына еріп келген. Сұхбат болды, бәрі бітті. Енді тағы сұрақ бар ма, сарақ бар ма, ешкім сұрақ қоймай жатыр да. Сосын мен айтсам бола ма, Сергей Александрович дедім, деді, маған ишара білдірді, айта қой деген сияқты. Орнында тұрып, біздің мынау редакцияның фотоаппараттары ескіріп кетті, бір үкімет бір мүмкіншілік бар ма, соны көмектесесіздер ме дегім. Сосын Қуаныш Сұлтанов деп қолын сілдеді, бітті да. Содан кейін кетті, суретке түсті, бәрі бітті. Бір жарым айдан кейін ба, жаңағы Қазправданың фотографы Володя Ваколкин деген жігіт болды, кейін Германияға көшіп кетті. Екеумізді үкіметке шақырып жатыр дейді да. Мен Володяға дедім, Володя, сен бірдеңе бүлдірдің ба деп қоям. Ол айтады, жоқ, ештеңе бүлдірген жоқпын дейді. Сен ше дейді, мен де ештеңе бүлдірген жоқпын. Неменеге екеуміз шақырып жатыр, білмейміз ештеңе. Барсақ екеумізге екі сөмке
Никон соңғы үлгідегі 7 объектив әрқайсысында. Керемет. Сөйтіп екеумізге бір сөмке сыйлаған. Қуаныштың шегі болған жоқ Одан десеңші. ой әйелім ұл тапқандай қуанып содан әкелген екен ағаларым анау лабораториядағы ағаларым ананы көріп олар қызық жу деді осы мен 2 ай жуған шығармын софада бар. Тамаша. Сондай қызық болған. Енді сіз салыстыра аласыз ғой сол тәуелсіздіктің алғашқы жылдарғы чиновниктер мен қазіргі чиновниктердің мынау үлкен алаңдағы имидждік жағы қаншалықты өзгерді? Ашық па қазіргісі, әлде бұрынғылары сәл басқаша жабықтау ма еді? Міне осы жағынан салыстырсаңыз. Бұрынғы сол енді парламентте ғой негізі көретін ол кезде чиновниктер деп айтатын болсақ, әрқайсысы бір мекеменің директоры, мысалы Шерхан ағам сол жерде, Социалистік Қазақстан редакторы, ол кісілер әрқайсысы бір 365 депутат болса 365 тұлға болды ғой сол әрқайсысы да. Өте салмақты, бір уәдеге берік. Қазіргі мына чиновниктермен енді мен салыстыра алмаймын, екеуі екі түрлі ғой. Одан кейін олардың бір аға іні деген сияқты бір-біріне деген бір сыйластығы бір ерекше ма? Қазіргімен қоғам өзгеріп кетті ма? Қазір қарап тұрсаң бір қазақша сөйледі де қырғын болып жатыр ғой парламенттерде. Сондай кезде өзім ойлаймын да ойпмай, қалай сонда қоғамның өзгерген? Өзінің ана тілін білмеу деген енді ұят қой былай айтқан кезде. Ол кездері қатты орыстану жүріп жатты деп айтып отырмыз, бірақ сол кездегі жаңа сіз айтып отырған 300-ден астам депутаттың 365 депутат, бір жыл сияқты ма? 365 күн болса, 365 депутат, сонда әрқайсысына жаңағыдай қазақша сөйле деп ешкім айтқан. Бірақ бәрі мынау ел үшін жер үшін осы күнге дейін тұрған мына жаңағыдай талқыланып жатқан әр заңның бір ол кезде бізде баламыз ғой, бірақ сол тәуелсіздікке деген бір кейін ойлап қарасақ, ой, мынаның ішінде өзіміз мен жүрдім ба деп өзім таңғалып қаламын да, сол кезде қалай жап-жас болып жүре бергенмін деп. Конституцияны талқылаған сәттер есіңізде ме? Салық Зимановтардың мысалы сағаттап кәдімгі отырыңыз деп ол кісіге орындық ұсынған екен. Жоқ, мен елімнің заңын талқылап жатқан кезде соғыс көрген адам, ардагер, жоқ, мен аяғымнан тік тұрып осының бәрін алдарыңызға паш етемін деп толықтамай талқылаған екен. Мынандайда мынау ол біз пленкаға түсіреміз ғой, қазіргі цифровой емес, қазір цифровой автомат қойып қоясың да түсіре бересің болды. Өзі ішіне реттеп жатыр барлығы. Диафрагма, выдержка бәрін реттеп өзі-ақ істейді. Өзі істеп жатыр ішінде. Бір келін жұмсағандаймыз да былай қарап тұрсаң. Ол кезде ондай емес. Ол кезде бәрін қолдан қоямыз барлығын. Түсіндіңіз ба? Үлгеру керек қой, бәрін қойып. Мына суретті мен сапалы шығаруым керек қой. Выдержка диафрагмасын точно тауып қойуым керек, отыруым керек. Сол кезде сен ана сөзді тыңдамайсың да, сен мынау өзіңнің мамандығы мынаған беріліп кеткенсің да. Түсіндіңіз ба? Мен мынаны сапалы жасауым керек, ананы ол маған қызық емес ол. Мен ана сөйлеп жатқан адам суретін сапалы жасауым керек. Сіз фотоаппараттың ішінде жүрсіз. Мына жақта жүресің да ол кезде. Басқасын үлгеруіңіз керек. Сол кездегі парламенттегі жұмыс, қазіргі парламенттегі мына фотоаппаратпен жүгіріп жүріп түсіру, оны жариялап жіберу, әп сәтте жүріп жатыр ғой қазір. Соны моральдық тұрғыдан, этикалық тұрғыдан сіздің бағаңыз қандай? Ол кездегі жаңағы біз пленкаға түсірдік қой. 36 кадр санаулы. 36 кадрдың жоқ дегенде мен сол жерден 25 кадрын шығаруым керек, сурет. Түсіндіңіз ба? Бұл да артылып жатқан дүние жоқ қой жерде былай айтқан кезде. Бәрі санаулы. Санаулы барлығы. Бір сурет түсірдің ба, ол міндетті түрде шығу керек. Болмай қалды деген нәрсе болмау керек та. Соған мән береміз ол кезде. Қазіргі парламентте түсіріп жүрген кезде, ана жерде жүргенде, құдай-ау, 15 фотограф жүреді былай айтқан кезде, жоқ дегенде. Ал сол жерде тұрып ақ, мына түсіргенді қазір-ақ лақтырып жібересің, ана уже интернетке шығып жатады. Жарияланып жатады. Қазір жұмыс істеу оңайырақ, қазір жеңіл,
бірақ мына осы жастарға практика жетіспейтін сияқты да. Мен сізге айтайын ба, мынау мысы деген болады адамда. Иә, мысы басады дейді. Мысы басады дейді да. Мысал үшін мен кейбір бір жігіттерді көрдім, фотографтар қолына фотоаппарат бергенде қол дүріліп президентті түсіре алмай қалған. Сондай да жігіттерді көрдім. Биліктің адамының мысы басады. Иә. Маған үйреніп кеткен, мысал үшін мен өзім күнделікті міндетім сияқты. Тіпті бүйтіп көзіңізді бір қысып қойсаңыз, ол кісілер газ суын жөтеп тұра ма? Шүкір Шақай айтты деп. Қасым Қайсеновті айттыңыз. Шәмші Қалдаяқов. Шерхан ағам әруағы разы болсын. Енді сол 25 жасымда социалист Қазақстанға жұмысқа алған. Бір күні литушка дейтін нәрсе болады газетте. Жиналыс қой, енді былай айтқанда. Бір жетіде газеттің бетіндегі шыққан мақалаларды талқылаймыз. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс болды, қандай бір қателіктер кетті. Бір жеті осы аптадағы алдағы болашақтағы жоспарымыз бар. Соны талқылайды. Сонда литушканың кезінде Шерақ айтты, мына Шәмші ауырып, Собменің больницасына келіп жатып қалған екен. Жағдайы нашар көрінеді. Аян Насаналин, Шүкір Шақай екеуің бар, соны бір тілдесіп қойсаңдаршы деді. Сосын Аян ағам мақұл деді, әйтеуір 1000 сан жұмыс болды ма, әйтеуір бара алмадық. 3-4 күннен кейін Шәмші қайтыпты деген хабар келді. Сөйтіп, сол кісінің жерлеу жаназасына бардық. Ол не деп өтті? Балалар театр бар ғой, Абылайханның бойындағы. Иә. Сол жерде болды. Ғабит Мүсірепов атындағы жасөспірімдер, балалар жасөспірімдер. Ол кездегі табыттың беті ашық болатын еді ғой. Ол кездерде. Иә, ашық қояды. Сонда мен Шәмші ағамызды алғашқы соңғы түсірген табытта жатқанын түсірдім. Бір өкінерім сол. Осы жерде тағы мынандай нәрсені айта кеткім келеді. Менің маңдайыма жазылған бір жағы Алланың тағаланың бағы ғой, былай айтқан кезде де, жас болған үлкен ағалармен бірге солардың тәжірибесін үйрендім де. Сол ағаларымда да осындай керемет тарихтар жатыр да, бірақ қайда жатқаны белгісіз да. Меніңкінен де мықты суреттер бар оларда. Иә, бұған дейін болған. Мана жаңағыда алдында айтқан ағаларымның Сайлау Пернебаев, Нұрғожа Жұбанов, Нұрмұхамед Қизатов, Съез Бәсібек, Зейнел Үйсінбаев, Дендербай Егезов, ол ағалар мынандай кітап шығарған жоқ қой. Сонда қайда кеткен ол архивтің бәрі? Тапсырды ма екен орталық архивке? Жоқ деп ойлаймын мен. Архивтен маған звондады осы, бірнеше рет звондады. Енді бірдеңе төлейсіңдер ма деймін да? Жоқ, ештеңе төлемейміз дейді. Сіздің атыңыз тарихта қалады ғой дейді да. Айттым, рахмет дедім. Ол еңбек қой. Мен тегін бергім келмейді дедім. Өзім қазірге бір осындай кітаптар шығаруыма өзімде архивім болған дұрыс шығар деп мен әлі тапсырған жоқ. Сол сияқты ендігі қазіргі түсіріп жүрген жастарға келетін болса осы жерде архивке байланысты. Қазірде мысалы үшін ешкім ол архивті жинап жатқан жоқ. Цифрлық үлгідегі жеңіл ғой. Компьютерге салдың да 3-4-еуін таңдап, бәрін жібермесең де 3-4-еуін алып, аты жөнін жазып жібере салуға болады, жинауға болады да. 10 жылдың көлемінде керемет архив жинап қоюға болады. Әрине. Иә? Осы да шешілмейді, мысалы үшін. Осы жерде тағы да фотографтердің құқын айта кеткім келеді. Көшеде тұрған билбордтар, мына кітапханаға кірсем, кез келген мына кітаптан ұрлап алған суреттерді көрем да. Менің рұқсатымсыз. Авторлық құқық қайда қалды? Менің фамилиямда жазылмайды. Көп көрем, өте көп көрем да. Оларды мен сотқа берейін десем, шүкір соттасып жатыр екен ғой деген аты жаман, сонымен қойшы деймін да. Қазақ тәрбие баяғы. Бірақ айтқаныңыз рас, шынымен. Далада шашылып жатқан дүние қаншама. Кешегі Қыз Жібектің камзолы ұқсап шығады бір күні. Сосын. Мен осы жерде камзолға байланысты мен де бір ойымды айтайыншы да. Ал. Бұл жерде Баян Мақсатқызына рахмет айтуым керек та. Соны сақтағанына. Меруерт апайымызға сондай құрмет көрсеткеніне. Бір ғайыптан бір керемет дүние болып, сол Қыз Жібек фильмді түсірген бүкіл дүние, киім табылып жатса. Жандегі аттардың әбзелдері, ер тоқым, найза, төлегенге қадалған найза, сынған найза ше. Соның барлығын бір музей қойға болады. Әрине.
Бірақ 90-шы жылдары қазақ фильмінің жағдайы өте нашар болатын. Мен есімде, олардың бір кезектен тыс съезіне қатысқан кезде ауызбіршілік жоқ еді. Кинематографистер одағының өзінде ауызбіршілік жоқ. Қаңырап бос тұрған, ешқандай жылуы жоқ, жарығы жоқ павильондарды көрсеңіз жылайсыз ана жерде. Ораз Рымжанов бар ол кезде, мен көзі тірі. Мен бір үлкен репортаж жасағанмын қазақ фильмінің павильондарында. Сосын алғашқы перекрестік дегенді түсіріп жатты ғой. Мына жағындағы бір 2 павильонға дейін түсірді. Соның өзі, шын айтқанда, тісіне жағына тимей, бүкіл актерлар ауырып жүрсе де, анандай мұздай павильондарда жұмыс істеп жүрді. Костюмге қарайтын шама болған жоқ, шын. Көзбен көргеннен кейін айтып отырмын мен. Сондықтан бір камзолдың сақталуының өзі үлкен оқиға. Үлкен оқиға. Олжа табылғанның өзі. Ал енді музейге барып қарасаңыздар, музейде әлде де толтыруға болады ғой, дұрыс па? Әрине. Әлде де бір соған бірақ сізге құда түсіп жатқан жоқ па мына суреттерге, жаңағы сіз айтып отырған қоям дейтін? Өзіңіз айтқан екенсіз архивке, музейлер мысалға. Мына қараңыз, сіз әр салада, мысалы театрға мына фотоларыңызды беруіңізге болады. Қараңызшы, Әмина апамыздың керемет фотолары бар. Тайлақ. 90-шы жылдардың басында ашылған үлкен өндіріс орындары. Мына қараңыз, Асқар Тоқпанов, бұл мені Жүргенов академиясына берсеңіз, қандай керемет. Сабақ берген ол кісі. Театрға берсеңіз де, Райымбек Сейтметов тұр мына. Қараңыз, бұларды қай жерде түсіріп жүрсіз? Бұларды сол Асанәлі ағамның бір 60 жылдығы ма екен, 70 жылдығы ма екен, сонда ғой деймін. Мына қараңыз, Жүрсін Ерманов. Алғаш, мынау телевизияның тарихы міне. Жүрсін Ерманов түсіріп жатқан телевизиялық айтыс. Бәрі тарих. Сіздің осы еңбегіңіз үшін мемлекет сізге құрмет орденін берген екен. Ақпарат саласының үздігі. 60 жылдығыңызға қандай олжа таптыңыз? 60 жылдығыма... Қандай құрмет көрсетілді сізге? 60 жылдығыма олжам осы бүкіл архивімді Динара қызыма мен нотариально бәрін ауыстырып қазір бердім. Бірақ біздің заңнама бойынша осы кітаптарымның барлығын авторлық мен өлгенге дейін мен өзім автор болып есептелінем заң жүзінде. Мен өлгеннен кейін 100 жылдың көлемінде менің бала шағамның біреуі өздерінің аттарын аударып алуға болады. Бірақ соны мен қазір ертерек жасап қояйыншы деп сол Динара қызыма бердім бүкіл авторлық құқықты. Мынау кетіп жатқан парламент авторлық құқық жөніндегі заңды реттеді ғой. Сол заң енді күшіне еніп, сол дұрыстап жұмыс істесе, сіз ойлағандай ақ болады. Әбіш Кекілбаевпен анасымен соңғы сурет сізде екен, сіз түсірген екенсіз. Ол қалай болды? Ол кезде редактор Әбіш Кекілбаев ағам келді. Содан бір түс мезгілінің алдында Әбіш ағам айтты, шүкір үйге жүрші. Маған елден жігіттер түйе шекпен беріп жіберді, сонымен бір суретке түсіріп берші деді. Ол жақсы деп Әбіш ағамен Волгасымен үйіне барып, үйге кіріп қалсам, алдымыздан кимешек киген әжеміз, әже дейміз ғой, маған әже ғой. Анасы шығып құшақтап, маңдайынан сүйіп Әбіш ағамның. Сөйтіп қарсы алды да, сөйтіп Әбіш ағам жанындағы шекпенді киіп, өзінің жанында қалап отырды шекпенді мен түскенді. Соны түсіріп алдым да, сөйтіп сол жерде, сосын айтты. Сосын есіне түсіп кетті ғой деймін сол жерде. Ана 100 классик туралы бір плакат шыққан. 100 классик, сол 100-дің ішіне Әбіш ағам кірген екен. Сондай бір плакат бар. Ғасыр жазушылары деген. Сондай ғой деймін, мен ұмытып тұрмын қазір атын. Мынаны да түсіре салшы деді. Соны түсірдім. Сосын Әбіш ағам айттым, Әбіш аға, әжеммен бірге түсіріп алайыншы дедім да. Сосын анамызды шақырып, екеуін отырғызып, келген кезде енді анасы баласын құшақтап, аймалап, маңдайынан иіскеп, ана бір керемет те, қарасаң. Бір елжірейсің да былай айтқан кезде. Мынасының ішінде бар суреті. Сөйтіп түсіріп алған суретім сол. Тамаша. Керемет. Әбіш ағамыз, мен де айтып отырайын естіген әңгімемді. Әбіш ағамыз жатқан жер жайлы болсын.
балмұздақты өте жақсы көреді екен. Клара апамыз екеуі қатар отырып бір күні балмұздақ жеп отырса, алдына тамып кетіпті дейді. Әй, әбеке, еңкейіп жесейші депті. Сөйтсе қасындағы отырғандар айтыпты. Өзі әбіш болса, өзі адай болса, ол қайтып еңкейді деп айтады дейді. Бірақ жаңағы сіз айтқан картина көз алдыма келіп жатыр. Анасының бөбектеп сүйіп жатқан әбіш баласы. О, Серік Қонақбаев, Ермахан Ибраимов. Әректі ма? Роза кетіп қалды да жақта. Ай, Роза қандай әдемі мына жерде. Бесік тербетіп отырған Роза. Мынау кішкентай Әли. Мына қараңыз. Бесікте. Құдай-ай. Қазір сахнада жүр ойнақтап. Бекболат қара. Ай, Мәдина. Кімді суретке түсіру қиын болды? Кім айтқаныңызға көнбеді? Мінезді болды? Еркеледі? Еркелеген, мен сізге айтайын, Нұрғиса Тілендиев ағам болды ғой. Ол кісі мінездінің болатын, иә, еркеліктің еркелігін көрсететін, иә. Қанша уақыт түсірдіңіз? Былай отыр деу жүрмейді ол кісіге. Иә. Сосын Көпен ағам туралы, мына сурет туралы айтам қазір. Иә, аха. Бір күні Шерхан Мұртаза ағам, Шер аға, шамшыны суретке түсіріп, кімді, Нұрғиса, мына жаңағы сурет. Қандай әдемі сурет. Анасымен отырған. Иә, мына шекпен, мына түйе шекпен. Осын сүріге барғамыз ғой енді. Әдемі. Сөйтіп, Нұрғиса Тілендиевті түсіріп кеш деді. Мақұл деп, адресін берді. Қарап тұрсам, жақын редакцияға. Парктен 28 парк панфиловшылардан өтсем, ар жағында үй жақын екен. Сонымен жаяу бардым, үйіне кіріп едім. Барсам мен түнде бір жақсы отырсаң келген болу керек, Нұр ағам. Кухняда отыр екен. Сосын айтты. Нұр аға, мен Социалист Қазақстан газетінің фототілшісі Шүкір Шағай деген ініңіз болам, дедім. Шүкір айналайын, кел отыр деді. Андай қырыл стаканға құйды. Ағаңды іш деді. Мен ауырып отырмын, маған серік керек деді. Сосын, Нұр аға, мен жұмыстамын ғой дедім. Сөйтсем ол айтты, қазір мен сені Шерханнан сұрап алам деді. Телефон теріп жіберді. Әй, Шерхан деді. Мынау фототілшің Шүкірмен танысып отырмын, жақсы жігіт екен. 3 күн енді бұны іздеме деді. Трубканы қоя салды. Ал, мен сені сұрап алып енді ішесің деді. Тұтқын болыпсыз ғой сіз 3 күн. Сосын да іштім мен. Сонымен Нұр ағамның үйінде 3 күн қондым, Нұр ағамның қасында 3 күн жүрдім. Сонда қазір ойлаймын да, Нұр ағам, енді мен ең нөмірі 1 республикалық газеттің фототілшісі болып келіп тұрмын ғой. Ол жерден жай адам жұмыс істемейді ғой деп ол біліп отыр ғой енді. Бір өзінің қайда жүргенін, не істейтінін, қайда баратынын, бір келешек ұрпаққа бір әдемі суреттер қалдырып кеткісі келген болу керек деп ойлаймын өзім. Себебі ана суреттерге қарап тұрсаң сондай да. Ол жерде ішкені білінбейді суретте. Кәне, табайықшы. Нұрғисаның. Сабира апай. Әмина, Фарида, ойбой, бүкіл тарих жүр ғой мынаның ішінде. Нұрағам Тауыбаев. Денишев. Әсет. Рысбек Ахметов жүр. Сәкен Құмаров. Міне. Ой, мына атақты суреттер ғой. Ішіп жүр деп ойлайсыз ба мына жерде? Мен осы жерде 3 күн бірге ішіп жүрмін мысалы. Сонда үйде мына Дін Зухра, олдың атын ұмытып қалдым қазір енді. Сол кезде үйде түсіріп алдым сонда. Қай жылы бұл? 92 жыл ма? Сол жылдар ғой. Кетерінен бір 5 жыл, 6 жыл бұрын екен. Сөйтіп, енді бұл атақты суреттер еді. Атақты сурет, иә. Түріне қарасаң енді ішіп жүрген адам ұқсамайды, иә. Бірақ енді қасында соғыс көрген адам, бұл кісілерге бәрі кешірімді. Содан
көп Қалам. әңгімесін естідім ол кісінің бар ғой. Не деді, қандай әңгіме айтты, айтыңызшы. Енді айтуға болады. Содан бір күні дейді маған Бауыржан Момышұлы звондады дейді таңертең. Ол кісі жақсы көрген екен Нұрағанды. Ей, дурак деп сөйлейді екен. Ей, дурак, мен қазір келем, есіктің алдына шық дейді екен. Ол кісі жақын тұрады ғой, бір-екі квартал жерде. Сол ол кісімен келді, артына отырдым, трикомен шықтым. Сосын Ташкентскіге түсіп алдық та батысқа қарай айдады. Үн-түнсіз отырды, мен де үн-түнсіз отырдым. Кетіп баратырмыз, бір кезде анау ұзын ағашқа қарай бұрылды дейді. Қайда кетіп баратырмыз? Мен де үндемеймін, ол кісі де үндемейді. Бір кезде Жамбыл Жабаев атамыздың үйіне барып тоқтады, сөйтті да. Түнде атам түсіме кірген екен, жер басына барып Құран оқып кетейік деп айтты. Сонымен жайлап, маған артынан еріп келе жатырмын. Тұры Жамбыл Жәкемнің жатқан жеріне келгенде құлады дейді да, етпеттеп құлады да. Сосын ата мені кешір деп ана жерді сүйіп, артқа қарай шығып кетті дейді. Ол осыдан бір алдында болған оқиға дейді да. Тура сондай жағдай менің басымнан өтті дейді, Нұрағам айтып жатыр. Түсімде Жамбыл атамды көрдім. Сосын ойладым, менен бір Құран дәметіп жатқан шығар. Басына бардым, мен де бір Құран оқып келейінші деп. Шофырымды шақырдым да, таң атпай ұзын ағашқа қарай тарттым дейді көлікпен. Тура сол барып құладым дейді атамның басына бара бергенде. Ойыма баяғы Момышұлының құлағаны сарт ете қалды дейді да. Ой Алла. Сөйтіп мен де ата мені кешір дедім де сүйдім де артқа қарай еңбектеп бет-беттеп артқа қарай шығып кеттім дейді. Сондай оқиға болды дейді. Тағы осы бір оқиғасын айтады. Бір күні түстен кейін сағат 4-5-тің кезінде телефон шалды дейді. Онда сотовый телефон жоқ, үйдің городской номер ғой. Звондады дейді. Ей, дурак, шық көшеге деп айтты дейді. Трикомен, футболкамен атып шыға салдым дейді. Қалдамда ешқандай документ жоқ, ештеңе жоқ. Отыр машинаға дейді. Отырды да апарды екінші вокзалдан пойызға отырдық дейді. Отырар дейтін пойыз болған. Алматы Шымкент. Алматы Шымкент. Сол пойызға отырдық, кеттік дейді. Сонымен Батыр атамызбен бірге тойлап. Алматыға Шымкентке жеткен екен жігіттер күтіп алды да арғы Сарыағаштан бірақ шықты дейді. 3 күн тойлау болды дейді. Есімді жинаймай бір 3 күннен кейін Бауыржан атам айтты, Баукен айтты. Ей, вот это дурак отправьте Алмату деп айтты дейді. Алды да мені әкеп пойызға ұрды дейді. Жаңда Қызылордадан пойыз келе жатыр екен. Соны жатқызып оянсам пойызға кетіп бара жатырмын дейді. Бүйтіп қарасам басым сынып барады, көбейді. Мына жерде бір коньяк тұр екен дейді да. Жігіттер менің қамымды ойлап коньяк салып қойған екен ғой деп түсіп коньякты енді аша берсем ар жағынан бір үлкен қыз гүр ете қалды дейді. Ей, ол менікі деп. Сөйтсем, сен кім боласың деп айтты дейді. Мен осындай Нұрғиса Тілендиев деген композитор жас десем, қойшы осы жап-жас болып алып сендер осы үлкен атақты адамның атын жамылып алып сендер осы бір деп мені өтірік алдап тұр деп ойлады дейді. Сонымен бірақ басым жазып берді дейді ана кісі. Бірақ сөз айта алмаймын, ана мені мойындамай тұр дейді. Ол емессің деп. Нұрғиса емессің сен деп. Сондай оқиға болды. Сөйтсем ол кісі Қызылорда облысы Арал балық заводының директоры, Алматыға отчетқа келе жатқан директор екен. Бір пойызға мініп алған. Содан кейін келген екен бір күн дейді. Димаш атамызбен көрші тұрады ғой. Димаш атамызға айттым дейді. Мені Қызылордаға Арал балық заводына сапарға жіберіңізші. Осындай жағдай болды деп түсіндіріп айттым дейді. Бар деп айтты дейді. Сосын бүкіл отырар сазы оркестрдің бәрін киіндіріп Қызылордаға алып бардым. Қысқартып айтайын ба? Иә. Балық заводын көруге ме? Арал балық заводына концерт қоюға отырар сазын алып барған ғой. Дәлелдеу керек қой енді Нұрғиса екен. Соған бара жатыр ғой енді. Содан бүкіл оркестрімді ұлттық киіммен киіндіріп алдын ала автобуспен жібердім дейді да. Өзім әдейі кешігіп бір жарты сағат кешігіп бардым дейді. Өзімде киініп алғам, бабочка тағып алғам дейді да. Сөйтіп ақ волгадан аппақ киініп алғам да, бабочка тағып түссем алдымда жанында Еңгезерде балық заводының директоры күтіп тұрды дейді алдында. Коньяк менікі деп жатқан ба? Иә. Содан айналайын Нұрғиса, сен екенсің, кешірші мені деп айтты.
ой алла, елдің ішінде дәлелдеу үшін әңгіме барып тұр да. қою. Иә, сол үшін ғана. Сол үшін ғана барып тұрды, көрдің ба? Қонаев ағамыздың соны түсініп отырғанын Түсініп отыр айтсайшы, ғой, иә, соны дәлелдеу керек қой деп. Ол кездегі енді кез келген адам, кез келген журналист болсын, ең бәрі енді сол ішкен. Ішпесең сен ондай жерде жүре алмайсың да. Енді заман сондай болды. Заман сондай иә. болды ма? Қарым-қатынас бәрі соған Иә. байлаулы болды. Көпен ағам туралы айтатын болсам, Көпен ағамның енді жақсылығын көп көрдім ғой. Қасында бірге көп жүрдім. Осы Астанаға келгеннен кейін, бірінші несін айтайын. Бір күн айтты, ол кезде мен газетте жұмыс істемеймін. 88 жыл болу керек. Көпен ағам айтты, ол кезде Аранның жауапты хатшысы болып қызмет істеп жүрген. Жүр шәуілдерге барып қайтайық деді елге. Мақұл деп Көпен ағама еріп бардым. Сөйтіп барғаннан кейін үлкен кісіге сәлем берейік деді, әке шешесіне, Әмірбек Ақсақалға. Ана суреті бар ана жерде бірге түскен. Сөйтіп үйіне барып жаңағы Әмірбек Ақсақалды ассалаумағалейкум көке деп амандасып жатсам, көпеге айтады: көке, мына баланы сіз тануыңыз керексіз. Атасын деді да. Атасын тануыңыз керексіз деді. Кім деді да маған? Атаң кім деді? Сосын мен айттым, атам Құдасов Шақай дедім. Ойбай, баяғы Мырзашөлге кеткен Шақайдың немересісің ба сен деді. Мен атам таниды екен да. Ағайын болған екен да. Көпен Әмірбектің әкесі Әмірбек менің атамды өте жақсы таниды екен да. Айналайын деп маңдайымнан сүйіп сол жерде сол түсіріп ағам. Мына жерде бар ма? Мына жерде бар суреті. Көпен ағам енді мына көп араластық қой, көп суреттер жинап түсіріп жүрдім. Астанаға келді осында. Бір күн кездесіп қалды, бір жігіттермен квартирада тұрып жатырмын дей ма? Көпеге үйге келіп тұрыңыз дедім. Маған үкіметтен үй берген, соның 2011 жылы ма пентхаус берген. 200 квадрат. Мен айттым, көпеге мына бірінші этаж, мына зал сіздіңкі, балконың сіздіңкі, темекі шегесіз, балкон сіздіңкі, мына жуынатын жеріңіз, мына кухня бәрі бірінші этаж сіздіңкі дедім да. Тұрып атыр Көпен ағам. Бір 3 айдай тұрды үйде. Күніге әңгімелесеміз, анау мынау. Сосын мен енді үйге ағам келіп қалғаннан кейін бір соғым сояйын деп, желтоқсан айы болатын тұғын. Бір Қалижан деген ағаммен келісіп, екеуміз бір соғымды бөліп алайық деп. Келісіп қойсам, жаңда Қалижан ағам маған келе жатқан кезде жолдан жаңда аварияға түсіп қалды машинасы. Соңғы звондайды: шүгір, мен осындай аварияға түсіп қалдым. Өзің бара берші енді соғымға деп. Ойбой, енді не істеймін десем, Көпен ағам естіп отыр қасымда. Мен ала салайын жартысын дейді. Айтам, көпе, сіз біздің үйде тұрып жатсыз ғой. Нағыласыз оны десем. Жоқ, мен ала салайын ырымдап. Мүмкін тағы жақсылық болып қалар деді да. Мақұл деп, сонымен бір соғымды Көпен аға екеуміз бөліп алдық қой. Сосын үйге келіп енді бұтарлап дайындап жатырмыз ғой, тұздап жатырмыз, шек қарын жасап жатырмыз, Жанар көмектесіп жатыр. Көпен ағам тұрып айтты да: базарға барып келейікші деді. Не істейміз базарға? Тұз бәрі бар, бұрыш бар. Бір тазик алып келейікші дейді. Мақұл деп барып, сонымен базарға, көк базарға барып, тазик болғанда бала шомылдыратын детский тазик алып келдік. Көпеке, оны не істейсіз, детский тазик деймін ғой. Ырымға дейді да. Содан сол детский тазикқа Көпен ағам өзінің етін бөлек тұздады. Сөйтіп өз балконына қойды. Бірінші этажда жатырмын ғой деп. Иә. Өз дүниесін өзі тазикке бөліп тұздады. Мен өзім екінші этажда тұздап жатырмын. Сонда ырымдағаны ғой. Артынша 3 айдан кейін 2 бөлмелі үй алды. Сөйтіп сол жерге жаңда Айгерім жеңгемізді кіргізді. Сөйтіп сол жерде Жұбаныш дүниеге келді. Сол соғымның етін жеп. Еншісін алып шыққан болған ғой. Сіз онда сол жерден еншісін беріп шығарғансыз ғой. Сондай деп өзі де айтады ғой. Сол жеген еттің арқасында мінекей Жұбаныш дүниеге келді деп. Өзі әзілдеп айтады ғой. Елбасы мына Сарыарқаға қала салса мен бала жасаймын деп па? Есілдің бойында жасайтын бала жасадым деп айтып жүрген сол. Иә, сөйтіп айтатын. Жайдарманда бірге отырдық. Қазылар алқасында сол кезде айтады: қала жасайтындар болады, бала жасайтындар болады деп айтушы еді.
бір жолы 88 жылы қазақ әдебиетінің ақын жазушыларының Түркменстанда күндері, Кисловодскіде күндері өтетін болды. Сол списокқа мені кіргізді. Мен ешде жұмыс жасамаймын әлі. Алматыда енді бірақ қызмет таба алмай жүрмін. Ауылға бармауым керек еді. Не болса да. Көбен ағам мен сол сапарға ертіп барды. Сапарда Фариза Оңғарсынова бар, Тұманбай Молдағалиев, Әнес Сараев, тағы біраз ақын жазушылар бар енді. 15 шақтымыз бәрі. Содан барғаннан кейін, барған күнім самолеттен түскеннен кейін Фариза апамның кішкене шайы болмай қалды, жағдай болмай қалды, шекесі тырысып, ана бірінші мектептегі кездесуде жақтырмай Көпен-ай, мына Патриот Союзының бастығы кім екен деп сөйтіп сұрады да. Көпен ағам сұрады ғой, Патриот Союздарының бастығының аты кім деп. Анау Чапай ғой деді бір отырған жігіт. Содан күндіз мынандай бір оқиға болған. Сіздердің құрметтеріңізге Қазақстаннан келген ақын жазушылардың құрметіне көкпар беріп бәйге береміз деді. Сөйтсе кілең аттар бәйгеге келіп, сап түзеп тұрып отыр ғой, дайындалып шабуға. Бір Ақалдеке сұлу енді, керемет сұлу Ақалдеке, үстінде бір орыс келе жатыр. Ақалдекеге мініп алған. Көпен ағам күн ыстық газеттен мындай шапка жасап алған басына. Подтяжкасы бар. Түсіріп алдым мына. Карлсонға ұқсайды былай қарасаң жанынан. Түсіріп алдым. Көпен ағам айтады: "О, мынау не деген сұлу Ақалдеке, мынау қазір бірінші келеді" деді. Бірақ анау стартты басып пистолет атады ол кезде. Тарс еткізіп пистолетқа атқан кезде бүкіл аттың бар алға қарай шапса, ана Крючковтың аты аспанға секірді. Кейін қарай шапты да былай. Крючков құлап қалды ана жерде. Крючков. Күндіз сондай бір оқиға болған. Кешке бір мектептің директорының үйінде отырған кезде, мектептің сол үйдің егесі қожа екен өзі. Тұманбай ағамнан бастап сұрады: "Тұмаға, сіздің руыңыз кім?" деді. Сөйтсе Тұмағам да: "Не ру деген не керек? Бәріміз бір қазақтың баласымыз ғой" деді. Әнес ағам да: "Иә, ру не керек" деді. Сөйтіп Көпен аға менің қасымда отырған, мен отырмын, одан кейін келіндер отыр шай құйып. Көпен ағам отырды, менің қасымда: "Мен қожамын" деді. Сөйтіп ана үйдің егесі: "Ойбай, қожа болсаңыз, Көпен аға, сіз анау төрге Тұманбай ағамның қасына барып шығыңыз. Қожа менің үйімде төрде отыру керек" деді. Сөйтіп Фариза апам: "Ой, Көпен оңтүстіктің баласы еді. Қоңырат сияқты деді ғой" деді. "Жоқ" деді. "Түркістаннан ғой, шәуілдір жақтан қожа болса қожа шығар" деді. Сөйтіп Көпен ағам жорға шығып, төрге шығып бірақ шықты да, сөйтіп сол жерде бата берді. "Қожа менің үйімде бата беру керек" деп ана үйдің егесі сұрады. Сосын жаңағы Бұқар жыраудың несін өлеңін айтып келді. "Қазандарыңыз оттан түспесін, азаматтарыңыз аттан түспесін, қазандарыңыз оттан түспесін, Крючковтарыңыз аттан түспесін. Аумин Аллах" Крючков. Күндізгі болған. Крючковты айтты. Ана елдің бәрі бетін сипамас қырылып қалды ана жерде бар ғой. Күлкіде қырылып қалдық бәріміз ана жерде. Сосын айтады: "Бәріміз бір Рафик автобус деген болатын ғой, Рафик деген 15 кісілік. Бәріміз сода жүрміз. Қожа менің үйімде бата берген қожа жеке Волгамен жүреді, ертесін көпенің астында бір Волган беріп қойды. Бәріміз Рафикте келе жатсақ, арасында бізді авгон жасап қояды ғой, көпенің алдында бүйтіп отыр да. Авгонға шығып қояды қайта. Алдымызға деп. Алдымызға шығып қояды. Қожамын деп па? Қожамын деп отыр ғой. Ой Алла. Сондай қызық болған. Қандай керемет әңгімелер, заман қандай. Қандай кеңдік бар, жасаған бүкіл ісінде кеңдік бар азаматтардың. Жаңағы суретіміз мынау. Міне, сол. Көпен ағамыздың атасы. Әкесі. Сіздің атаңыздың көзін көрген. Менің атамның көзін көрген екен. Жарық. Әмірбек Ақсақал, рухы шат болсын. Тамаша. Мынау қасындағы сурет. Мұқағали Мақатаевтың анасы. Бұл кісіні қалай түсіріп жүрсіз? Мұқағали ағамыздың 60 жылдығына Қарасазда бәйге болды, ақындар сайысы болды. Сосын Мұқағали Мақатаевтың атындағы музей үй ашылды. Сол кездегі облыс әкімі Серік Үмбетов ағамыз сол жерде басы қасында болды. Сол кезде барған кезде сол анамыз сол жерде болды басы қасында. Сол кезде түсірген суретім ғой.
мынау президенттің жанында жүрген Иосиф Будневичтің Бондаренко жүрді. Солардың архивтері қайда қазір? Олар да сақтала ма? Білмеймін. Сіздің архивтеріңіз қалай сақталады? Менің архивтерімнің барлығы бірнеше үлгіде. Мен бұл екіге бөлем дана бұл жерде архивімді да. 2000 жылға дейінгі цифрлық формат келгенге дейінгі архивім, былай үкіметке келгенге дейінгі архивім барлығы пленкада болды ғой. Оның барлығын оцифровать етіп қойдым. Пленкасыз да үйде тұр, цифрланған вариантта өзімде тұр. Біреу үйде тұр, біреу жұмыста тұр, тағы біреу тағы бір жерге тығып қойдым бір жерде. Ешкім білмейтін жақта. Балаларыңыз ғана біледі, Динара ғана біледі. Ал одан кейінгі архивтарым цифрлы үлгіде, бірақ әрқайсысын бөлек-бөлек қойып қойды, әр предметінге бөлек-бөлек. 3 жыл, 5 жыл, 7 жыл, 8 жылдан сияқты қылып бәрін сақтаулы болса болды. Сақтаулы тұр барлығы. Камзолдан кейін бәріміз бір еш жинап алғандай болдық қой, бүкіл дүниемізді жинап. Осы жерде сол мына архивке байланысты бір мықты шешім қабылданса деп ойлаймын да. Бір мықты шешім қабылданып, тек қана мына фото емес, фото, видео ол. Біз енді былай қарағанда біз саясат айтып жатқан жоқпыз ғой бұл жерде. Біз фотограф нені көрді, нені сезінді, соны түсірдік. Дұрыс па? Ешкімнің намысына тиетін, біреудің құқығын таптайтын ондай дүние жасамаймыз ғой біз. Бұны қорғауға болады ғой деп ойлаймын деп, заң жүзінде қанша дегенмен бәрібір сол біздің қазақиға саламыз да, интернеттен керек суретті бастаттаған шығарып пайдалана береді да. Авторы жоқ, көрсетілмейді, ескерілмейді дейсіз ғой. Өріп жүр қазір, ашып қарасаң. Сіз сол алған адамдарға телефон соқпайсыз ба, айналайын ау, мені бір ескерсең болмай ма, рұқсат алсаң болмай ма деп? Өзбекәлі және мәдени майданды оқып, соңында QR коды бар екен, QR кодын басып ішіне Өзбекәлі ағамыз суреттер атып шықты, менің шыққан түсірген суреттерім. Сізге хабарласқан жоқ па ешкім? Жоқ, ешкім. Сосын Санжар Керімбайға звондадым, айналайын Санжар дедім. Мен сенің мына жасап жүрген еңбегіңді өте құрметтеймін, бағалаймын. Мына қазаққа жасап жатқан, қазақты осындай оқытуға тәрбиелеп жатқан еңбегіңе өте үлкен құрметпен қараймын. Бірақ сен мына суреттердің авторы мен едім. Сені сотқа беріп, өйтіп абыройыңды төкпей ақ қояйын, мен де абыройымнан айырылмай ақ қояйын, сен оны алып тастай салшы дедім. Болды аға деді, түсіндім сіз деді. Алып тастады. Ол да бір сөзге келмепті, дұрыс. Бірақ ойлаймын, алдағы уақытта Өзбекәлі ағам жайында бір музей жоқ дегенде, Шымкент қаласындағы Өзбекәлі Жәнібеков атындағы педагогикалық университет бар ғой. Содан бір бөлме ашуға болады сол жерде. Әрине. Ашылса, мен соған Өзбекәлі ағамның бүкіл суретін беруге дайынмын. Автордың өзі айтып отыр. Шымкент естіп отырсаңыздар, Түркістан естіп отырсаңыздар. Ахмет Яссауи. Әкімге сәлем айтып отырмыз осы жерде. Ахмет Яссауи Әзірет Сұлтан музейінің бір кездерде бір бөлме болып тұрды сол жерде. О жерде демек суреттерін көріп жүрдім, барып жүргенде. Бірақ қойшы деймін да сонымен. Өз жерім ғой дедіңіз ба? Енді қасиетті жер ғой, мына әруақ сыйлаған халықпыз ғой. Қойшы деп ештеңе демедім да. Қазіргі жастар үндемей қалмайтын еді. Шын. Ондай кеңдік қайда? Тағы бір тарихи оқиға, аэропорттан күтіп алған кездегі Бекзат Саттархановтың суреті сіздің қолыңыздан шыққан. Марқұм, иманды болсын. Енді мына әр суретті қарап тарасаң, өте қыршын кеткен жас жігіт қой енді. Айтпаңыз. Сол мен Бекзаттың қайтқан осы Астанаға балзым үй алып, соны құтты болсын айтып келіп, сонда естіп, бір 2-3 күн өте неттім. Күңіреніп, қайғырып жүрдіңіз, қиын неттім да, қимадым да. Қимастық, әрине. Қыршын кетті-ау дейсің ғой. Шіркін-ай дедім да. Лапылдап тұрған жігіт еді ғой. Мен 20 жылдан кейін осындай олимпиада чемпионын жандегі жақсылыға үшкен бір ағамыздан кейін әкеліп тұрғаннан кейін
бір қорғауға алуға болатын еді ғой деген бір сондай ой болды да өзі ішімде. Қап дедім да. Ал енді сон Қалдыбек Құрманәлі досым соның ұйымдастыруымен Алматыда сол олимпиада чемпиондарын Бекзат Саттарханов пен Мұхтархан Ділдәбековті күтіп алып сондай рәсімнің басы қасында жүрдім сонда түсіріп. Аэропорт неден пойыздан түсті, Шымкенттен келді. Сөйтіп соны алып келдік, қонақ үйге, жаңағы Алматы қонақ үйіне жайғастырып, сол кезде марқұм болып кетті, Қабаш деген менің ағам. Соларға жүгіріп барып, сумның ішінен екеуін телефон сатып алып, екеуіне телефон сыйлап, Бекзат бүйтіп шешіп, алтын белгі мойнымызға тағып түскен суреттеріміз бар да, гостиницаның ішінде. Сосын артынша жаңағы елбасының қолынан сол орден алуға кетті олар. Біз әкесі жүрек ауруханасын түсіп қалдық сол кезде. Сосын әкеме келем шыққаннан кейін деді, біз сол әкесінің қасында болдық сонда. Сол әкесінің қасында отырдық, келді, алып ұшып келді да таққан елбасы таққан орденді әкесінің иығына тағып, әкесі көзіне жас алды сол жерде. Содан больницада Төле би мен космонавтың қиылысында есімде. Содан кейін сыртқа шығарып кішкене сапалы болсын суреттеп, сөйтіп сол түсіріп алған суреттер. Кейін сол Бекзат туралы бір фотоальбом шығатын болды да. Қазығұрт баспасы маған байланысқа шықты, мен өзі Астанадам. Бекзаттың суреттері бар ма сізде деп. Айттым, Бекзаттың әруағы үшін дедім, бүкіл суреттің бәрін бердім, сол баса беріңдер. Кейін әкесіне шығарып, Бекзаттың әруағы риза болсын деп үйіне апарып қойдым. Өзіне бердім, әкесі шешесіне. Бір Түркістанға барғанда, одан кейін Бекзаттың өзінің басына барып бір Құран оқыдым. Басында бір керемет жасаған екен. Бір трамплин сияқты да көтеріліп барады, үзіліп кетеді анау. Құдай. Өзінің өмірі сияқты. Өмірі сияқты да былай қарап тұрсаң. Басында перчатка жалғыз жатыр да, біреу салбырап тұр да. Сондай бір әдемі жасаған екен бейітті басында. Әруағы риза болсын енді. Шүкір аға, мына жерде Астананың тарихы да тұр көз алдымызда. Мына қараңыз, жалғыз ғана бәйтерек тұр. Шошайып қап-қара топырақ жер. Ар жағында сол Қазмұнайгаздың алғашқы ғимараттары дей ме? Жоқ, анау Ақорда, үкімет, парламент, салынып жатқан парламент. Нұрсая салынып жатыр. Мына МИД салынып жатыр. Ұлттық кітапхана салынып жатыр. Алғашқы керуенмен келдіңіз ба? Жоқ, мен 2002-де сәл кешірек, премьер-министрдің Нұрлан Балғынбаевтың личный фотографы Ерке Болар Нұржанов деген жігіт болды. Сол жігіт бір жаман аурумен ауырып қалды да, сомен жұмысқа жарамай, сомен жұмысқа кетуіне тура келді ол кісі. Денсаулығына байланысты да. Сөйтіп, сол қызметке, осы қызметке мені шақырды, Иманғали Нұрғалиұлы. 2002 жылы 4 апрель күні осында келдім ғой. Сонда ол кезде әлі Астана құрылысы әлі басталмаған. Бірақ жаңа көрсетіп отырған суретті 2003 жылы түсірдім мен. 2003-те әлі ештеңе жоқ. 2003-те түсірдім мына суретті. Міне, Ақорда мына жағында тұр. Мынандайда премьер-министр Даниал Ахметов сенбі күні жұмысын мынау Ақорда, үкімет, сенат, парламенттің құрылысын, жүрісін талқылайды да барып, тексереді да. Соны түсіріп жүрдім да, содан кейін жандегі алдымда бір ойыма түйіп қойған бар еді да, осы бір өзімнің бір жеке бір фотоальбомдарым шығарсам деген бір ой болатын тұғын көкейімде. Сон мына айттым, Астана күшті дамып кетсе ертең, мына қалай болған таппай қаламыз ғой деп ойлап жүрдім да. Кейін бір Нью-Йоркқа барғанда көшеден көріп қалдым. Лондонда да көрдім соны, Парижден де көрдім сондай нені. Бір 6 квадраттай бөлмеді, тек қана тарихи суреттер сатылады да жерде. Лондонда Лондонның тарихы туралы суреттер. Парижде Париждің тарихы туралы. Ана Эйфель башнясының қалай құрылыс жүргені туралы. Бірінші күннен бастап.
бір сурет Саты биде сатысымен. сатысымен салынған да сол жақта. Нью-Йоркта да сондай бір көшеден көрдім да. Соның барлығы маған ой келді да, салды да жаңағы Астана туралы бір фотоальбомдар шығару керек қой деген сияқты. И сонымен түсіре бастадым да, көп кадрлар. Қанша екен сапасын айта алмаймын енді. Мына жерде мінекей Қасым-Жомарт Кемелұлы генпланды қарап тұр. Премьер-министр ол кезде. Премьер-министр ол кезде, 99 жыл. 99 жыл. Қасым-Жомарт Кемелұлы премьер-министр, қаланың әкімі Жақсыбек Әділбек Жақсыбеков, мынау Жапониядан келген сол кездегі архитектор Кисо Курагава. Сол бәйтеректің жалпы Астананың сол жағалаудың қалай даму туралы жоспарлау. Кеше ғана сияқты бәрі. Енді жалпы мына Астана туралы мен осымен 4 фотоальбом шығардым. Әлде де егер демеуші табылса керемет жасауға болады. Жалғасып жатқан тарих. Құдайға шүкір. Шүкір аға, тілшілер жазады. Мәтінді естігеннен кейін, информация тарағаннан кейін белгілі бір деңгейде проблема шешіледі. Ал проблема шешкен суретті көрдіңіз бе? Мынандай оқиға болды да. Менің қайын жұртым Атырау облысы Миялы Қызылқоға ауданы да. 90 жылы еңбек демалысыма шығып, қайын жұртқа бармайын ба? Жаздың күні жол жоқ, даланың жолы. Содан сол демалыстан қайтып келе жатқан кезде сары пазик автобустар ғой баяғы. Сағыз станциясынан қайтып келе жатырмыз. Бір автобус тола халық кәндегі. Жаңбыр жауған ғой енді алдымызда, құйып. Бір кезде автобус батып қалды. Сөйтті, есік ашылды. Ешкім түстеген жоқ, бәрі пытыр түсті да, адамның бәрі автобус итерді. Мен ішінде түсінбей отырдым, не істеп отыр мыналар деп. Автобус сәл шығарып жіберді да, қайтып отырды, жүрді. Келесі жол сөйтіп тағы батып қалды. Сол кезде фотоаппаратымды алып түстім де, солардың сыртынан түсіріп алдым да, автобусты итеріп жатқан халықты түсіріп алдым да. Сөйтіп келгеннен кейін Миялының ми батпағы деген текст оқып жазып, халық жандегі халық кеңесі газетіне бастым соны. Сол Атырау облысында талқыланып, аудан әкімінде талқыланып, Атырау мен Сағыздың ортасы 120 километр. Соған бір грейдер көтеріп жол салынды да содан кейін. Жол жасап берді. Бір суреттің арқасында. Бір суреттің арқасында. Сонда ойбай мынау халық кеңесінде мындай тілші келгенін бұл қайда келді деп ауылда шулаған ғой. Сөйтсе, бұл Мырзаштың күйеу баласы екен ғой деп айтады дейді, ана күні келіп кеткен. Сондай жағдай болған. Ұрын келіп түсіріп кеткен деп. Иә. Тағы да мынандай газетте жүргенде оқиға болды. Қабанбайдың 3 жылдығы Талдықорған облысы Үйгентас жайлауында өтіп жатыр да. Сонда газеттің алдағы бір жазылу науқанына байланысты бір реклама сәтін сияқты ұлттық киімдермен социалист Қазақстанды ұстатып, егемен Қазақстанды ұстатып қойып, бір әдемі шал киімдер, қазақи әдемді, өте әдемді, қараған көзің тоятын. Сондай бір сурет түсірмеймін ба? Сол газетке шыққаннан кейін артынша редакцияға хат келіп тұр. Мынау қай жерде түсірілген сурет? Сөйтсем, өзінің ағайыны Қытайға өтіп кеткен, сол Үрімшіден хабарласып, сол өзінің ағайындарын тауып алды сол суреттің арқасында. Бармысың бауырым жасапсыз ғой. Иә. Тура сондай тағы бір оқиға, өзінің жоғалтып алған досын 30 жылдан кейін тауып алған Оңтүстік Қазақстан облысы Ленгір ауданы бір совхоздың директорын фоторепортаж жасадым. Бірінші беттен, екінші бет, үшінші бет, төртінші бет, барлығы бетке 3-4 суреттен берді. Сөйтсем, өзінің жолдасын жоғалтып алған Черногориядан ба, сол жақтан хабарласып, сол өзінің досын тауып алды. Ана жақтан мынаған хабарласып. Сондай бір жағдай болған. Фотографтар үшін уақыт деген өлшем, ол қандай өлшем? Уақыт деген біздер фотографтар үшін әсіресе мына күннің шығып батуы біздер үшін өте маңызды. Сол күннің сәуленің қалай түсуіне байланысты мынау тұрған ғимараттың
құл баратынын біз сеземіз, оны білеміз. Қай жағынан түсіру керек, қай уақытта түсіру керек екен. Сол сияқты. Мысалы үшін Ақорданы түске дейін түсіруге болмайды. Таңертең Иә. түсіруге болмайды. Болмайды. Қашан түсірген дұрыс? Түстен кейін кешке дейін түсіруге болады. Күн ауады былай қарай. Сонда алдынан түседі свет. Ал күн былай алды былай қарап тұрған кезде күн мына жақтан шығып былай қарай кетеді. Қарап отырсам сізге оны ешкім үйретпеген. Онда жұмыс бабында, өзіміз суреттерді түсіру бабында соның тәжірибе ғой. Өмірлік тәжірибе ғой. Ұстазым деп ешкімді атай алмайсыз. Ұстазым деп мен енді жаңа осы бас жағында суреттерді көрдіңіз бе, байқадыңыз ба, кілең фотографтар отырмыз. Аға бүгін фотографтар, ағаларымды соларды мен ұстазым деп есептеймін. Солардан көрген тәжірибем. Бізде қазіргі осы Қазақстанда фото өнер деген қоғамдық бірлестік бар. Мен де соның бір мүшесімін. Ол Алматыда, оның төрағасы Асылхан Әбдірайымұлы. Сол Асекеңнің ұйымдастыруымен сол ағаларымыздың қолға түскендерін мүмкіндігі барын жинап 3 фотоальбом жасадық. Соның үшіншісіне мен де іліндім, әйтеуір солардың мен де әйтеуір еңбегім бар екен. 60 деген онда қандай уақыт сіз үшін? 60 деген талтыс қой. Ақшам ба, сәске ма? Талтыс қой. Талтыс. Иә. 60 деген талтыс қой. Көпен ағамнан сұрап еттің бір кезде. Көпеге 60 деген қандай десем, 60 деген 59 сияқты екен деді ол. 59. Бірдей. Тамаша. Олай болса, осы өміріме шүкір деп айта аласыз ғой. Осыған Құдайға шүкір. Осы тағы да айтатын болсам, осындай Алла тағала денсаулықтың беріп, осындай жанардай асыл жар бұйыртып, мен әзілдеп айтам, 40 қыздың ішінен таңдап алған асыл жарым деп. Сол 4 қыз, 1 ұлдан Құдайға шүкір 18 ба, 19 ба немере сүйіп отырмыз. Шүкір десе шүкір. Шүкір. Иә. Тәуба. Әлде де қартайып отырған ештеңеміз жоқ, әлде де біраз жұмыс жасайтын шығармыз деп ойлап отырмын. Жас фотографтарға не керек олай болса, сол тілекпен аяқтайық. Мынау қандай қасиет керек? Жас фотографтарға мен бірінші кезекте айтарым, сапалы сурет түсіру керек. Соны архив қалай бір жинаудың бір әдемі тәсілін табу керек деп тілеймін жас фотографтарға. Көпен ағамның айтқандардың бәрін мен диктофонға жазып жүргем. Ол менде өзімде жеке сақтаулы тұр. Ол ешқайда шықпағанда соның біреуін тыңдап қарасам, Көпен ағам бүйтіп айтады да, бір жерде кітабыма автограф беріп отырсам дейді, ана қыз келеді, мына ол келеді, бәрі, атың кім, сенің атың бәрін жазып келіп, бір қыз келген кезде, Жанар деген қыз келген кезде, ештеңе миыма келмей алды жазадым дейді. Сосын айттым да, Жанар деп жеке бүйтіп жаздым дейді. Былай қарай, 1 сызық, 2 сызық, 3 сызық, 4 сызық тілеймін деп қол қойып бердім дейді. Күшті, керемет. Мен де сөйтіп қойыңыз енді. Әдемі. Данда Ақтілекпен автор Шүкір Шақай, Астана қаласы, 14 июнь 2026 жыл деді. Күшті. Тамаша. Рахмет.